армысыздар, хабар арнасын қосқан біздің тұрақты көрермендеріміз. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін қарашаның үші, дүйсенбі. Жаңа күндеріңіз сәтті өтсін дейміз барша көрерменге. Әр дүйсенбі сайын сіздермен қауышатын менің әріптесім, актер әрі тележүргізуші Рахман Омар. Және менің ақылына көркісай әріптесім Аша Матай. Құрметті көрермендер, жаңа күн бағдарламасына қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, жаңа күн бағдарламасына қош келдіңіздер. Біздің арнаны ауыстырмай ден қойып тамашалап отырғандарыңыз үшін алғыс айтамыз. Дәл бүгін Панама Республикасының ұлттық мейрамы тәуелсіздік күні, ал Жапонияда мәдениет күні. 22 жыл бұрын Түркияның Ыстамбұл қаласында түрк әлемі жазушыларының құрылтайы өтті. 20 жыл бұрын Қарағанды облысы Ұлытау ауданының Жезді кентінде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Тау-кен және Балқу ісінің тарихы мұражайының ашылу салтанаты болып өтті. Республика президенті мұражайдың ұйымдастырылуына жоғары баға берді. Бабалар әдісі бойынша жасалған көне балқыту пешінің жұмыс істеп тұрған кішігірім нұсқасында елбасы өз қолымен мыс қорытпасынан экспонат құйып мұражайға тарту етті. 18 жыл бұрын оңтүстік Қазақстан облысының Созақ ауданындағы Қазақ орта мектебіне жазушы Асқар Сүлейменовтың есімі берілді. 16 жыл бұрын Алматы облысы Сарқан қаласының орталық көшесіне ғалым, қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсыновтың есімі берілді. 145 жыл бұрын 1869 жылы ғалым, шығыстанушы академик Бартольд Василий Владимирович дүниеге келді. Бартольдтың Орталық Азия және Қазақ өлкесін мекендеген тайпалардың тарихы жөніндегі еңбектерінің ғылыми мәні зор. Тарихи деректерді осы жерден тоқтата тұрып, бүгінгі күннің жалықтырмайтын жаңалықтарына назар аударайық. Бизнес әлеміндегі Жолдасовтар әулетінің еркесі жаңа бейнебаянның түсірілімі бастады. Бұл жайында әлеуметтік желінің арқасында хабардар болдық. Әнші Фарида Жолдасованың анасы Айған ханым өзінің Инстаграмдағы жеке парақшасындағы ерке қызының жаңа бейнебаян түсіріп жатқандығын айтып, көпшілікпен қуанышын бөлісті. Әзірге қандай әнге қандай бейнебаян түсіріп жатқаны белгісіз. Алайда жас әншінің жақсы туындыны дүниеге әкелетініне сеніміміз мол. Ал бейнебаян шыққан бойда ең алғаш Қалардың бірі болып, біз бөлісетін боламыз. Сондықтан жаңа күннің күнделікті жаңалықтарын жіберіп алмаңыздар. «Хоббит» фантастикалық фильмі кинематография тарихындағы ең қымбат көркем фильм атағына ие болды. Аталған туындыны түсіру үшін 745 миллион доллар қаржы жұмсалған екен. Фантастикалық туынды әсем табиғаты мен фильм сюжетіне сәйкес келетіндіктен Жаңа Зеландияда түсірілген. Ең қызығы фильм өзіне жұмсалған шығынды толығымен ақтап шыққан. Оны түсірушілердің есептері бойынша фильмнен үлкен пайда тапқан. Сондықтан да осындай рекорд орнатып түргендеше отандық фильмдерімізде дәл осындай толағай табысқа жете берсін деп қаламыз. Қазына Абдығаппар, Жаңа күн. Последуете ли вы за мной? В последний раз. Кристиан Диор, Дольче Габбанасында атақты дизайнерлердің шалбар, жейде, күртілерін Парижде өз қандасымыз тігеді екен. Парижде Астана деп аталатын цех ашқан Құсайын Қадамұлының әлемге әйгілі брендтік киімдерді тіге бастағанына биыл 4 жыл. Түркияда туып, Парижге 80 жылдары қоныс аударған қазақ жігіті француз дизайнерлерінің көңілінен шығу үшін талай тер төккен. Қазіргі таңда сол атақты компаниялардың өзі қазақ кәсіпкеріне тапсырыс береді, яғни оған тәуелді. Ол қазір Бұлғардан 3-4 мың киім тігуге тапсырыс алыпты. Бұл киімдерді 6 айда тігіп бітіру керек. Қазақ тігіншілерінің қолынан шыққан Бұлғары кеудешенің өз бағасы 700 евро. Алайда Париж дүкендерінде ол 4000 евроға сатылып жатыр. Астанаға жеткенше бағасы онан сайын асқақтайтынына қынжылған қандасымыз келесі жылы елордада дәл осындай сапалы бұйымдарды арзан бағамен сататын дүкен ашуды көздеп отыр. Сән әлем айдары не ұсынар екен, енді соны көрейік.
Қазақстанда өткен сән апталықтарында ерекше көзге түскен дизайнерлерді аса кездестірмедік. Көпшілігінде бірін-бірі қуалау, қайталау басым, ішіндерімен пайдаланған кескіндерінде тың ізденістер жоқ. Көрермен назарына ұсынылған үлгілердің басым бөлігін салтанатты кештерге ғана кие аласың. Фэшн-дизайнер Сәкен Жақсыбаев кейбір сәнгерлердің топтамалары соңына дейін жеткізілмегенін атап өтті. Мысалы, Леонид Жеребцов. Ол менің досым болса да, оның топтамасы аяқталмаған. Оқиғаның жалғасы жоқ. Топтама шорқақ. Сондықтан Леонидке айтарым, қолғалған тақырыбын алдағы уақытта әрі қарай дамытса деймін. Биыл Қазақстан және Mercedes-Benz сән апталықтары бір күнде, бір уақытта басталды. Алайда сән сарапшылары бұл жақсылықтың бастамасы дейді. Біріншіден бәсекеге түскен екі сән апталығының ұйымдастырушылық қабілеттері шыңдалат демекпін. Демек, өздеріне сапалы әрі қызықты дизайнерлерді тартуға жақсы мүмкіндік туды. Ең бастысы, шақырылған қонақтардың сапалы құрамы үшін және бұқаралық ақпарат құралдарының назары үшін күш сынасатын болады. Mercedes-Benz сән апталығы пайда болғалы бері Қазақстан сән апталығының беделі төмендеп кетті дегенді жиі айтады сән сарапшылары. Алайда бұл жаңсақ пікір. Өйткені Қазақстан сән апталығы Орталық Азия бойынша ең ірі мәдени шара саналады. Қазақстан сән апталығының бағыты қанша дегенмен бөлек. Көрерменге айтары да, берері де мүлдем басқа. Бөліп жарудың қажеті жоқ. Мен екі сән апталығында сыйлаймын, құрметтеймін. Екеуінің де болашағынан зор үміт күтемін. Жантас Тұран, Елнұр Қасиман, арнайы Жаңа күн үшін. Ата-бабаларымыз қолда өсетін жылқы, қой, ешкі, сиыр мен түйенің мінездерімен қылықтарына қарап алдағы ауа райының қандай болатынын болжап отырған. Бір қызығы, олардың жасаған болжамы көбіне дәл келіп тұрған. Әсіресе жылқы жаңылдырмайды. Қазақ халқы жылқыны сергек мал дейді. Мысалы, жылқылар топтасып, жүйткіп, кісінеп ойнақтаса, кешікпей күн суытып, ызғар соғып, боранды жауын қарлы борасын болады деп біледі. Бие кенет суалса, кешікпей жауын жауа деген. Соғымға сойылған жылқының бауыр жыны, яғни қылшығы, ұзын болса, алдағы қыста қар көп жауа деген. Жылқының жыны үрпесе, жазда жауын жауып, қыста күн суытады. Айғыр мойнын жерге сала, үйірін жинаса, ауарайы кешікпей бұзылады. Қыста көктемде жайылғанда, ыққа қарап жайылса, демек, алда жайлы, жылы күндер тосып тұр деген сөз. Ал желге қарсы жайылса, жайсыз күндер болатынның белгісі. Жазда ыққа қарап жусаса, қыс қатты болады. Ал ішін тартса, ауа райы бұзылады. Егер оқыранып жусаса, боран соғады екен. Қыста оқыранып ернін жыбырлатса, кешікпей күн жылынып, қардың суын ішеді. Ал енді 3-ші қарашаның ауа райы болжамына назар аударайық.
отбасы мүшелері түгел жұмыс жасап, ақша тапса да айдың аяғына таяу қиналатыны бар. Сондықтан бүгін таңғы кеңес айдарында отбасылық бюджетті тиімді пайдалану жөнінде сөз қозғаймыз. Кеңесіміз кәдеңізге жарайды деген сенімдеміз. Экономистердің пайымдауынша ақшаны үнемдеу үшін табыстың 20% сақтап қойған жөн екен. Сол себепті отбасы мүшелерінің табысы шығынды жауып қана қоймай, белгілі мөлшерде артылуы керек. Сонымен отбасылық бюджетті тиімді пайдалану үшін алдымен кіріс пен шығысты жүйелеп алған дұрыс. Бұл ретте барлық кірісті түгел ескерген абзал. Ал енді міндетті шығындарға кезек берсек. Ең алдымен бұған коммуналдық төлемдер, телефон, ұялы телефонға кететін шығын, балалардың оқуы, бала бақшаға жұмсалатын қаражат кіреді. Табыстың тағы бір маңызды бөлігі азық түлікке, үй шаруасына қажетті заттарға, той томалыққа жұмсалады. Арнайы дәптер бастап, ерінбей барлық шығыныңызды жазып қойыңыз. Егер балалы отбасылар болса, онда балаға кететін шығынды алғашқы кезекте ескеру керек. Барлық шығындарыңызды есептеп болған соң, кездейсоқ жұмсалатын қаражатты да қаперіңізден шығарып алмаңыз. Негізінен қажетсіз заттарға барынша шығындалмаған жөн. Тек өзіңізге аса керекті дүниеге ғана қаржы жұмсаңыз. Сонымен отбасылық бюджетті үнемдеуді сандық жүйемен атап өтсек, табыстың 50-60% бұл міндетті төлемдер және өмірге қажетті заттарға жұмсалатын шығындар. Ал 20-30% демалуға, өзге де қажеттіліктерге жұмсалады. Табыстың 10-20% қосымша қор ретінде сақтап қою керек. Әр ай сайын табысыңыздың 10-20% сақтап қойсаңыз, қаржыңызды дұрыс үнемдей білгендігіңіз. Ашажан, дарынды балалар әлемінде сирек те болса кездесіп жатады. Көрермендер назарына қабілет дарына өзгеден ерек балалары туралы қызықты деректерді ұсынайық. Мысалы, Эссен қаласында тұратын Неке деген бала 1,5 жаста әріп танып, 2 жасында оқи бастаған, әкесі биолог. 7-ге толғанда әкесінің кітапханасындағы ғылыми кітаптарды оқи бастайды. Бала түгілі үлкен адамдар оға қоймайтын ғылыми дүниелерді түсініп оқитын дәрежеге жеткен. Ал 6 жасар Қытай баласы Ли Сяобин мүлдем ғажап. Ол 3 жасында 2-3 айдың төңірегінде 3600 иероглифті үйреніп алған. Вьетнам баласы Фан Панчу 3,5 жасында математика есептерін шығара алатын болған. Газет, журнал оқып, тушпен жазалатын дәрежеге жеткен. Ирандық Мухаммед Көші Свисван жоғарғы мектептің 36 пәнінен диплом қорғаған. Енді университетте жаратылыстану ғылымдарынан сабақ береді. Ол ағылшынша, французша, немісше таза сөйлейді. 16 жасар ғылым докторын талай ел өздеріне шақырып, кафедра меңгерушісі болуға ұсыныс жасапты. Ал енді тілдері балдай тәтті өз балаларымызға сөз берейік. Олардың арасынан да дарындылар кездеседі деп үміттенеміз. Сирес алыпсын, қандас керек, краска керек, альбом керек. Қарындастардың жасыл, сары, қызыл. Мен есалғанды, ұнатамын, әртейін оның түсін сарымен бояймын. Қағаз, клей, құмаштер, қаламдар. Класка, кештик, сол, былай кештикті баталады, сосы саламы сөйлетті. Өшіргіш, карандаш, крашка, бояу, қылқалам керек. Сол керек. Мен гүлін сурет салған ұнатамын. Сенде мен суретші болым келеді. Біздің бүгінгі жаңа күн бағдарламасының жаңа қонақтары? Мистериан стобы. Мистериан стобы. Асыл әндерімен көпшіліктің көңілінен шыққан олар қазір тек қазақ тілінде ән шырқайды. Ал жігіттер, көңілгілерің қалай? Керемет. Иә, журналистер қоңырау шалса, қолдарың босамай Қазақстанның түкпір-түкпірінде жүресіңдер. Гастрольдік сапар аяқтады ма? Аяқтағанда қазір болып жатыр әлі. Бірақ бүгін босыз. Сонда қанша уақытқа кетесіңдер гастроль болғанда? Енді айлап,
Әртүрлі болады. Мысалы, бір үлкен проект болса, үш айға да кетіп қаламыз. Мысалы, жазда үш айға кетіп қалдық. Шығармашылықтарында қандай жаңалық бар? Жақында біз өзіміздің дейін жаңа әнімізге, ғашық едім деген әнге бір клип түсіргенбіз. Қазір сол ең бас жаңалық бізде. Бірақ ол клип арнайы интернетке ғана. Ал басқа клип ойда бар түсіру жақын. Арады түсіреміз. Білуімізше Арай тобымен дуэт жазып, тіпті бейне клип түсірдіңдер, е? Иә. Енді квартет құру ойларында жоқ па? Жоқ, енді бір қызық эксперимент десе болады. Бірақ квартетке кішкене келмейміз. Дилиен Арман жақын арада жаңа ән шығады деп айттыңдар, ғашық едім. Ал осыдан бір жыл, екі жыл бұрын шыққан «Неге үндемедің» әні нағыз хитке айналғанын білеміз, барлық тыңдармандарға ұнады. «Ғашық едім» әні хитке айналады деп отырсыңдар ма, жоқ па? Қалай ойлайсыңдар? Енді оны қазір болжауға қиын. Хит болма ма, хит болмай ма екен. Оны енді халық шешет, біз әнді шығарамыз. Ең бастысы бізге ұнайды осы ән. Енді әр әннің өзінің тыңдармандары болады ғой. Жалпы мынау хит болады деген жаңағы болжауды сол композитор айта ма, жоқ әлде сол әнді тыңдаған әншілер айта ма? Кейбіреулер сезет композиторлар. Мысалы, хит шыққан әнін өздері айтады. Көбінесе композиторлар өздерінің әнін жақсы көреді ғой, бәрі. Нау хит, нау хит деп бәрін айта береді. Ал оған баға беретін әншілер, е? Әншілер, е. Егер композиторге де оңаса, әншіге де оңаса, 90% хит қой. Енді сендердің «Неге үндемедің» әндерің ғана емес, сонымен қатар «Хола», «Теретим», «Боль», «Не покидай» атты әндердің барлығы хитке айналып жатыр десең, мен артық айтпасын, біздің көрермендерімізде оған деген. Аттары қызық екен. Біз енді шыққанда, 2008-де шыққанда, осы орысша ән айту мода десіп болады. Барлық топтар орысша айтқанда, сондықтан біз орысша шығарып бергеніміз. Ал қазіргі көп айтпаймыз, концерттерде де айтпаймыз, гастрольде де айтпаймыз, тойда вообще айтпаймыз. Көбінесе айтатын әндерің, орындайтын әндерің? Көбінесе айтатын әндер осы, «Асып әнім», «Неге үндемедің», «Ғашық едім», қазақша әндері ғой. Жалпы өздерің экспериментке қорықпай баратын азаматсыңдар, е? Жаңағы Арай тобынан бөлік, Аша мен Арманның дуэті бар. Мистерин тобына төртінші әнші болып кіру мүмкін ба, жоқ? Мүмкін. Қалжың әрине. Мүмкін болашақта да Мистерин мен Аша бірге ән айтады. Ал бірінші эксперимент Аша екеуміз ән айтып көрдік. Эксперимент жаман емес, Аша? Жаман емес, өзім үшін ұнады. Солай. Енді алдағы уақытта бұйырса, Мистерин тобы мен Аша Матайдың бірлескен әні шығады. Дәл осы жерде әдемі сұхбатымызды үзетіріп, кезекті келесі бейнесюжетке берсек. Ермахан Ибраимов балалық шақтағы суреттерін жиі қолына алады. Спортшының айтуынша тәтті армандар, аңқау, арманшыл жаспаланың үлкен үміттері. Қызықты көңілді сәттердің басым бөлігі осы балалық шақпен байланысты болса керек. Бала кезімдегі ең алғашқы Алматы қаласына келіп, айтады ғой, орыс баласы менен спарринг ойнаған. Мен бокста солақаймын. Солақайға мен тұра қалған кезде ол орыстың баласы маған сұрақ қойған. Ты что, левша деп. Мен айтамын, мен не емеспін, левша емеспін, мен Ермаханмын деп. Ермаханмын деп. Соны айтқаным бар, сонда елдің бәрі күліп жатыр. Менің орысша білмегендігімді ғой. Левша деп сұрайды, менің ойлайымды бұл не? Левша деп тұрмамаған. Дәл сол кезде бала Ермахан айналасындағылардың не үшін күліп жатқанын түсінбеді. Бұл оқиғаның да кейін бүкіл қазақ жұртына мәлім боларын да білмеді. Дегенмен сол кездің өзінде-ақ. Мен бала кезімден өзіне не дейді ғой, үлкен мақсаттар қойған. Сол кезде мысалға бәлкім трамвайдың ішінде немесе троллейбустың ішінде келе жатам, менің арқамда сумка. Сол кезде мен жан-жағыма қарап, адамдарға, жан-жағымдағы тұрған адамдарға қарап ойлайтын, мына адамдар білмей тұр, олардың арасында кім тұрған, болашақ олимпиада чемпионы тұр деп. Бала күнінде орыс тілінен шорқақ, алайда арманы асқақ болған Ермахан бүгінде елінің мақтанышы. Орыс тілінен де сауаты 100%. Көпті көріп айтар тағылымды әңгімелері, өзгелерді рухтандыратын боксшы бірде байқаусызда бапкерінің де көзін көгерте керек. Бапкерімменен, тренерімменен болып жатқан жағдай, мысалға тренерім маған лап ұстап жатыр, лапын ұстап енді бетіне айналып кеп, оң қолымен ұр деген кезде, мен жаңа оң қолыммен ұрып қалған кезде, ол жаңағы лапсынан мима кетіп, тренеріме тиіп,
тренерімді ішіне есенкіретікпен жіберген жағдайым болған. Көзі көріп қалды. Сөйтіп, бір-екі апта көзі көріп, маған ай, сен оң болғансың деп. Спортшының айтуынша адамның көңілді жүрі қызықты жайттарды басынан жиі өткеруі ол тек адамның өзіне ғана байланысты. Біріншіден ашық болуың керексің. Көңілің ашық болу керек. Елдермен қарым-қатынасың өте жақсы болу керек. Сонда ғана адамның өмірінде көңілді сәттер жиі болады. Айтады ғой, әңгімешіл болуыңыз керек, анекдот айта білуіңіз керек, әңгімені тыңдай білуіңіз керек, адамдармен араласа білуіңіз керек бір сөзбен айтқан кезде. Сонда өмірде көңілді сәттер жиі болады деп есептеймін. Көңілдеріңіз көтеріңкі, көңілді сәттеріңіз көп болсын. Индира Ысқақова, Елнұр Қасиман, арнайы жаңа күн үшін. Біздің бүгінгі жаңа күннің қонақтары Мистериус тобы. Жалпы жігіттер, өздеріңнің музыкалық білімдерің бар ма? Жоқ. Бүріңді, шөңді, бүріңді де. Негізінде бұлай кішкене ғана өнерлеріміз бар. Ильяс дегенімізде фортепиано да ойнайды, мен кішкене домбыра да ойнаймын. Дилен кішкентай кезінен ән сөзін жазады. Мистериус тобының барлық әндерін деп айтсақ болады, 80% Диленің сөзі. Яғни Құдай берген құйма талантсыңдар ғой. А жалпы әлі жасыңдар, оқуды жалғастырып дегенде ондай ойларыңдар жоқ па? Жас болғанда біз бітірдік уже, бакалавр, магистратураны бітірдік, бірақ профессиямыз бар. Профессиямыз басқа, да? А, басқа мамандық не едіңіз? Қаржы мамандығымыз, да? Сіздікі қаржы, сіздікі? Менікі, да. Бірге оқығамыз бір группада. Бәрекелді, тамаша. Қазіргі таңда көрермендерді таңғалдыру қиын. Кейбір кездерде мүмкін емес болып жатады. Ал сендердің ең басында шығып жатқан кезде стильдерің, киіну стильдерің ерекше болатын. Тыңдармандар әр бейнеклип шыққан кезде, сахна төріне шыққан кезде қыздар сендерді айтатын, мысалға, Диден былай киінді, Арман былай киінді, Ильяс былай киінді деген сияқты. Ал қазіргі таңда біз қарап отырсақ, кәдімгі сабырлы жігіттердің образында отырсыңдар. Оның себебі неде? Енді мен қазір балаларға айтсам, бүйтіп киінейікші деп, өткендегідей мынандай шалбар киінейікші деп, балалар енді ұялады. Көбінесе креативтің барлығын ойлап табатын бізде Дилен. Ильяс екеміз кішкене андай қарапайымдылық, жаңағы киінген жақсы көреміз. Ал Дилен болса креатив бізге осындай ұсынып тұрады, бірақ көбінесе біз барлығына келіспейміз. Сахнада жүргендеріңе әжептеуір уақыт болды. Шығармашылық жеке концерт кеш беру ойланды жоқ па? Әлі ерте деп ойлаймыз. Алматыда ерте, Алматыда Астанада, бірақ басқа қалаларда бердік. Көп қалаларда концерт болды, бірақ Алматыда жасағаннан кейін мықтылап жасау керек, ерекше жасау керек. Қазіргі уақытта оған әлі дайын емеспіз, бірақ болашақта әрине. Несімен ерекшеленеді деп отырсыңдар? Ойларың бар ма? Енді ойланып көрген боларсыңдар, мынау қызық болады халыққа, мынау қызық болады деген сияқты. Бұл светке байланысты ма, дауысқа байланысты ма, киімдеріңе байланысты ма? Неге байланысты болуы мүмкін? Барлығы болу керек қой. Ең бастысы біздің жаңағы өнеріміз, творчество кішкене өсу керек. Әндеріміз кішкене халыққа қаттырақ тарау керек. Халық жиналса, сол ең басты нәрсе. Ең басында Мистериус тобы жалпы бимен шыққан есімде менің. Қазіргі таңда аса биле есімдер. Осындай жеке шығармашылық кеш берген кезде бидеу қалай қарайсыңдар? Ол әрине, ол кішкентай ғана нәрсе ғой. Би әрине болады. Бірақ биде емес мәселе. Мәселе халық жинады. Билет сатудағы мәселе. Былайша айтқанбыз. Жоқ, халықты жинадыңдар ал. Біз қашан сеземіз біздің әндерімізді үлкен халықты, үлкен жасты адамдарды тыңдағаннан кейін, жастарды тыңдаймыз дегеннен кейін біз концерт жасаймыз. Мысалы, Орда тобы 10 жылдан кейін ғана бірінші концерт берді. Ал көбінесе сендердің аудиторияларың неше жас аралықтар? Көбінесе мектеп және студенттер ғой. Түсінікті. Ал жақсы олай болса, бүгінгі көңіл күйлерімізді біраз көтердіңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет. Алтын уақыттарыңызды құйып келгендеріңізге рахмет. Таңғы тілектеріңіз болса. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Және де тек жақсы сапалы ән тыңдаңыздар. Ал енді біздің хабарымыздың барысында жалпы келген қонақтардан қонақ кәде сұраймыз. Енді бізге арнамасаңыз да ортамыздағы сұлу қызымызға бір ән арнайтын жарыстыр. Ғашық едім деп, ә? Ай, мен айтсам ба? А, бәрекелді. Дуэті бар ғой, дуэт айтып беріңіз. Жалпы Мистериус тобының әнін жаңа әндеріңізді бізге тарту етсеңіздер. Ғашық едім. Ғашық едім мен саған сонау бала кезімнен. Сырға толы көзіңнен махаббат сезілген. Қоса қудай жүзуші еді айдың шалқар көлімде. Екеумізді айырған
тағдырыма өкінем. Көп-көп рахмет. Сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы, біз жалғастырамыз. Бүгін Панама Республикасының ұлттық мерекесі тәуелсіздік күні. Доминика достастығының ұлттық мерекесі тәуелсіздік күні. Жапониядағы мәдениет күні. Осыдан 22 жыл бұрын Түркияның Ыстанбұл қаласында түркі әлемі жазушыларының құрылтайы өтті. 514 жыл бұрын итальян зергері және мүсіншісі Бенвенуто Челлини дүниеге келді. 1887 жылы 3 қарашада кеңес ақыны, аудармашы, жазушы-редактор Маршак Самуил Яковлевич дүниеге келді. 119 жыл бұрын орыс кеңес ақыны Багрицкий Эдуард Георгиевич дүниеге келді. 1982 жылы дәл осы күні ресейлік спортшы, мәнерлеп сырғанашы, 2006 жылы әлем чемпионы Плющенко Евгений Викторович дүниеге келді. Дәл осы күні өмірге келген барлық көрермендерімізді туған күндерімен құттықтаймыз. Сіздерге арнап айтылған тілектердің бәрі қабыл. Мұраттарыңыз асыл болсын. Таңғасын ішіп отырған көрермендерімізге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Жұмысқа асыға бет алғандарға басталған істеріңіз сәтті болсын дегіміз келеді. Бағдарламаны әріптестеріміз Серік пенен Алена жалғастырады. Спасибо нашим коллегам за отличное начало дня. Доброе утро, Казахстан. На телеканале Хабар продолжается программа «Жанна Кун». И сегодня с вами я, Алена Петрова и Серик Акишев. Сегодня понедельник, 3 ноября. Что день грядущий нам готовит, что в прошлых днях затаено. А также многое другое узнать сегодня нам дано. Ален, мы с тобой прям стихами заговорили, да? Точно. Возможно, это потому, что дата 3 ноября богата рождениями поэтов и писателей. Например, в 1887 году в этот день родился знаменитый советский поэт, переводчик и писатель Самуил Яковлевич Маршак. Да, кому из нас с детства не знакомы эти строки? Дама сдавала в багаж. Диман, диван, чемодан, саквояж. Ну а 3 ноября 1949 года родился автор песен, певец и композитор Александр Градский. Оглянись, незнакомый зритель, и не пропусти сегодняшний выпуск нашей программы. Будет очень интересно. Замечательная импровизация, да, Серик. Да, главное правдивая. Ведь сегодня наши зрители, впрочем, как и всегда, узнают из программы не только о жизни и творчестве этих людей, но и много другой полезной и интересной информации. К примеру, прямо сейчас наша традиционная рубрика «Новости без политики». В Великобритании был продан самый маленький дом за 450 тысяч долларов. Миниатюрное жилье, площадь которого в два раза меньше вагона поезда, вызвало огромный интерес у потенциальных покупателей. К слову, объявление о продаже в сети посетило порядка 220 тысяч человек и стало самым популярным объектом недвижимости в Великобритании в текущем году. Площадь микродома составляет всего 17 квадратных метров, что сопоставимо с пятой частью среднестатистической квартиры в Лондоне. При этом здесь присутствуют все атрибуты современной квартиры: спальня, кухня, гостиная и крошечная ванна. В России в скором времени появится первый мобильный телефон для мусульман. В память устройства встроен Коран на двух языках – арабском и русском и четырех наиболее популярных переводах. Удобное меню позволяет быстро переключать суры, выбирая нужный для прочтения текст. Также в телефон планируется установить будильник, который будет обрабатывать данные о местонахождении пользователя, чтобы определить расписание намаза, а также напомнить о его наступлении звуковым сигналом. Пианисты из Германии разработали проекционную систему пиано, которая научит людей играть на фортепиано без знания нот. Принцип работы довольно прост. Система показывает ноты, как разноцветные блоки, бегущие по экрану. При этом на клавиатуре синтезатора подсвечиваются клавиши, соответствующие нотам. В случае, если была нажата клавиша, сыгранная неправильно, инструмент обозначает ее красным цветом. По словам разработчиков, система превзошла все ожидания, позволив новичкам обучиться игре на фортепиано в удивительно краткие сроки.
Доброго ноябрьского утра, уважаемые зрители. Программа «Жена Ку» на телеканале «Хабар» продолжается. И вернемся к начатой теме. Как мы уже сказали, 3 ноября 1949 года родился Александр Градский. Еще будучи подростком, познакомился он с музыкой Элвиса Пресли, Элла Фиджеральд, Луи Армстронга, Фрэнка Синатры. В советской же эстраде юный Саша Градский отдавал предпочтение песням Марка Бернеса, Клары Шульженко и Лидии Руслановой. Также он увлекался классическим пением Каруза и Шаляпина. Все это впоследствии отразилось в сочинительстве и манере исполнения Александра. Он одним из первых стал экспериментировать в роке с русскими текстами. После выхода на экраны в 1974 году фильма Михалкова-Кончаловского «Романс о влюбленных», в котором не только звучала музыка Градского, но и для которого он записал вокальные партии, на Александра обрушился головокружительный успех. Более того, после выхода этой ленты музыкальный журнал «Билборд» объявил Градского звездой года за выдающийся вклад в мировую музыку. Удивительно, но до сих пор исполнителей подобных Александру Градскому или хотя бы подражающих ему на постсоветской эстраде, пожалуй, и нет. Вот что значит быть оригиналом. Этот ритуал повторяется из поколения в поколение. И хотя здесь нет определенной формулы, все-таки следует придерживаться определенных правил и норм поведения. Детали остаются за вами, и когда вы решитесь задать главный вопрос, то нужно сделать все так, чтобы этот момент запомнился вам обоим. Предложение руки и сердца в рубрике «Быть оригиналом». Видя эти искренние и неподдельные слезы счастья, можно сказать, что этот парень совершил настоящий мужской поступок. Поэтому радуйте своих близких, будьте оригинальны, снимайте видео и отправляйте на наши странички в социальных сетях. И, может быть, следующий выпуск будет посвящен вашей оригинальности. Программа «Жена Ку» на телеканале «Хабар» продолжается. Доброго утра всем нашим телезрителям. Сегодня понедельник, 3 ноября. Этот день с вами с удовольствием встречают Алена Петрова и Серик Акишев. Ноябрь – третий месяц осени, то есть получается унылая пора, а чьи очарования в самом разгаре. И чтобы нам с вами не унывать, давайте вспомним модные тенденции этой осени. Да, ведь, как утверждают мировые кутюрье, наступление холодного сезона еще не повод для серости и уныния. Тем более, что согласно трендам моды, осень этого года, да и зима 2015-го должны быть раскрашены яркими красками. Очень актуальна в этом сезоне этнотематика. Используйте в одежде принты и украшения в этностиле или проинспектируйте бабушкин сундук. Наверняка там найдется пара-тройка вещей, пошитых в национальном стиле. Еще одна модная тенденция – пальто и свитера в клетку, напоминающие такой до боли знакомый каждому человеку теплый и уютный плед. Настоящий хит этого периода – вещи из овечьей шерсти. Она используется как для отделки отдельных частей одежды, так и для всего комплекта. Ну и в завершении напомню, модная оттенки этой осени. Да, например, эмеральд, то есть насыщенный зеленый изумрудный цвет, по-прежнему очень актуален в этом сезоне. Также популярно сочетание черного и синего цветов. И, конечно, классические черный и серый, как всегда на пике популярности. О других модных тенденциях в нашем следующем специальном репортаже. Многие девочки мечтают стать моделью. Ведь это дает возможность находиться в центре модных событий, видеть свое лицо на обложках журналов, участвовать в показах, посещать светские мероприятия и быть узнаваемой. Одним словом, карьера модели во всем мире считается довольно престижной. Конечно, многое зависит от ваших способностей, природных данных и удачи. Но модельное агентство играет далеко не последнюю роль. Его узнаваемость и престиж определяют количество ваших будущих показов, их статус и возможность сотрудничества на международном уровне. Если вы хотите стать моделью, необходимо упорство, постоянная работа над собой и уверенность в своих силах. Модели на подиуме – это те девушки, которые не побоялись трудностей и всегда добивались своего. Кстати, помните, что представительница этой профессии должна непременно обладать чувством стиля, потому что модных людей много, стильных гораздо меньше. А тех, кто является законодателем трендов, практически единицы.
Карин Ройтфельд, экс-главный редактор известного французского журнала, решила объединить самых знаковых икон стиля в одном проекте. В их числе, по ее мнению, Линда Евангелиста, Лара Стоун, Леди Гага, Пенелопа Круз, Синди Кроуфорд и другие. Всего 19 сверхзвездных имен. Автор сделала серию снимков с каждой из героинь, объединив их под общим названием «Icons». Примечательно, что этот проект Карин Ройтфельд задумала еще 30 лет назад и теперь наконец-то смогла воплотить его в жизнь. Жанакуна Хабари продолжается. Сегодня 3 ноября, понедельник. И сегодня в Японии отмечают День культуры. Это всенародный праздник и выходной день. Он позволяет японцам провести время с пользой для ума и для души. Да, в этот день многие музеи, выставочные залы и картинные галереи предоставляют посетителям возможность бесплатно насладиться культурными ценностями. Также традиционно в День культуры вручаются награды и премии за заслуги в литературе, поэзии и живописи. Особенно отмечаются заслуги молодых писателей, способствуя таким образом развитию и популяризации литературы среди молодежи. Я вот, Серик, между прочим, сегодня собралась на выставку в музей. Прекрасно, Алена. Я думаю, что посещать картинные галереи, выставочные залы и музеи, равно как и театры, вне зависимости от специальных дней культуры, в любом случае хорошая, полезная традиция. Согласна. Давай тогда узнаем, что сегодня интересного предлагает наша рубрика «Афиша». А сразу после сюжета к нам присоединится долгожданный гость. Не пропустить. В Алматы в Государственном музее искусств имени Костеева проходит выставка Санкт-Петербургского музея «Эрарта». В ее состав включено более 60 работ не только из хранилища музея, но и из постоянной экспозиции. Экспозиция состоит из подразделов «Идентификация», «Экспрессионизм», «Новая серьезность» и «Тотальная живопись». Выставка продлится до 14 ноября. В Астане в Музее современного искусства работает персональная выставка известного художника России Александра Шапошникова. Выставка будет работать до 23 ноября. В Алматы в галерее «Арт Самал» проходит выставка произведения Наргиз Рахмановой Дресслер «По пути арабесок» и Вагива Рахман «Звуки формы». Галерея открыта ежедневно с 12 до 19 часов. Выставка продлится до 7 ноября. 6 ноября в Алматы в Государственном академическом русском театре драмы имени Лермонтова состоится спектакль «Убийство по ошибке». 9 ноября в Алматы Казахский государственный академический театр оперы и балета имени Абая поставит спектакль «Искатели жемчуга». Начало 17:00. Пришла пора представить наших утренних гостей. Сегодня, Алена, мы наконец-то будем говорить о мужской тематике, потому что у нас в гостях главный редактор мужского журнала Men's Health Казахстан Асет Абдиров и пиар-директор Эльнора Розмут. Асет Абдиров – главный редактор журнала Men's Health Казахстан. Несмотря на скромность, Асет смело воплощает свои идеи в жизнь. Помимо основной работы, он занимается творческими проектами, в числе которых собственная марка одежды и первый казахстанский бренд, выпускающий скейтборды. Эльнора Розмут – пиар-директор журнала Men's Health Казахстан. В прошлом – телеведущая развлекательного проекта. Благодарна медиасфере за встречу со своим супругом. Несмотря на разницу в 7 лет, они отлично понимают и дополняют друг друга. Любит делиться мыслями и опытом, поэтому нередко грешит блогерством на разных сайтах. Итак, друзья, сегодня в студии программы «Жанакун» Асет Абдиров, главный редактор журнала «Men's Health Казахстан» и пиар-директор этого же самого замечательного журнала Эльнора Розмут. Доброе утро, друзья. Доброе утро. Доброе утро. Ну, в общем, все-таки, наверное, «Men's Health» — это здоровье в первую очередь, поэтому нужно ли мужчине для здоровья вставать рано? Вот такой вопрос. Я думаю, да. Да? Да, это обязательно. Это... Если ты хочешь быть здоровым, и тебе надо успевать для этого делать много вещей постоянно. Если у тебя еще есть дети. Я как отец, да, у меня вариантов нет просто. Я не хочу вставать рано. У тебя просто потом времени не хватит на все это. На самом деле, живя в формате редакции, и сейчас у нас дача номера, поэтому вставать ни рано не получается, и поэтому все в таком
Можно вообще не ложиться. Да, можно, в принципе, можно не ложиться. Многие так и делают. Ну, 3 раза в день надо обязательно, как минимум, питаться. Итак, дорогие друзья, вот недавно мы представляли, кстати, с Аленой, да, нового редактора журнала «Космополитен Казахстан» Евгению Евстигнееву. Угу. И сейчас широкой общественности Казахстана мы бы хотели представить, ну, уже не совсем нового. Ну, полгода это еще, в принципе, не срок. Асет, вот вы, так сказать, в медиамире не столь известный человек. Вот я не знаю, кто должен отвечать на этот вопрос. Вы, Эльнора, или вы, Асет? Вот почему именно вы редактор журнала Men's Health Казахстан? О, ну это такая история, знаете. Да. Все начиналось еще 3 года назад. Угу. Даже, можно сказать, 4 года назад. Мы с сестрой открыли свой бизнес. Угу. Как бы, в Казахстане? Да, свой стартап такой. Угу. Вот. Все, в принципе, нормально шло, как бы и денег хватало, мне все устраивало. Это было с одеждой связано, насколько? Нет, это было не с одеждой связано, это с туризмом было. Да, я не буду вдаваться в подробности. Чтобы идею не украли. Да, чтобы идею. Тем более бизнес успешный. Бизнес успешный, сестра продолжает заниматься, она оставила меня, я ее оставил. Ну, искал себя творчески как-то, и так получилось, что... Наверное, можно так сказать, в нужный момент с нужными людьми встретился. Uh-huh. То есть это все от круга моего общения, uh-huh. друзей. Вот. Но скажи, все-таки в 26 лет стать главредом Men's Health, то есть этот журнал, известный по всему миру, это большая ответственность. Это почему большая все-таки ответственность. Выбрали тебя? Вот мне интересно. Вот я бы тоже не прочь я стать главредом. Я бы не отвечал на такой вопрос. Или я бы ответил так. Потому что... А не знаю, спросите у нашего издателя, руководства, они знают лучше. Может быть, Эльнора, да, на самом деле. Асет, он очень скромный. Вот за какие такие... Ну, я думаю, что здесь, наверное, мы сейчас поговорим о том, что Men's Health в 2014 году стал обновляться. Да, Men's Health, во-первых, перешел в наше издательство, в Partners Media. Групп, то есть мы получили, что хочется отметить, прямую лицензию для работы. Mm-hmm. Работаем с Нью-Йорком, поэтому Асет, как главный редактор, сам принимает решение, какие материалы, mm-hmm. которые mm-hmm. печатаются в Нью-Йорке, мы публикуем в нашем издании. Поэтому произошел такой большой релаунч, набралась новая команда, и я думаю, на общих правах, да. на общих правилах. Если вы заметили, журнал да. до этого, он по сублицензии работал. Да. Mm-hmm. Что такое сублицензия? Ну вот большинство материалов, которые вы могли видеть до этого, да. при другой редакции, они были взяты из России, им присылали. Вот. А, из русского Men's Health. Да, из русского Men's Health. Сейчас мы делаем полностью все сами. Mm-hmm. Вот. То есть весь контент, я то сказал, есть даже перевод на русский язык, перевод да, американских статей. Синдицированием мы занимаемся mm-hmm. именно с американских статей. Mm-hmm. Да, вот. И сейчас уже мы добились того, что контент через полгода стал 70/30, то есть 70 наш контент mm-hmm. казахстанский, 30 мы уже работаем по лицензии. Кстати, mm-hmm. все цифры, все, что вы можете видеть в журнале, это все чистая правда. Вот, то есть это было такое классное начало в карьере. Он съездил в головной офис mm-hmm. в Ереване. В чем заключалась моя поездка? Это был тренинг, на котором мне рассказывали об общей концепции самого журнала. Да. Вот, что из себя вообще представляет Men's Health, о чем он, вот, как его строить, какие статьи делать, что интересно мужчинам, на какие mm-hmm. темы писать, вот, которым я сейчас стараюсь которых придерживаться. Все эти выведенные цифры, действительно, вот эти там все бегают цифры, спортсмены. Вот эти факты, это, мы не приводим какие-то голые факты, то есть это все основано на каких-то последних, можно так сказать, научных исследованиях. Вот хороший вопрос тогда сразу. Как вы считаете, Асет, казахстанские читатели, ну, в основном все-таки мужчины покупают журнал Men's Health, хотя ну, и да. девушки хотя это тоже. Хотя есть и какая-то да, часть женщин. На самом деле девушкам да? очень интересно. У меня журнальчик опять дома валяется, я хочу сказать. Очень полезная информация. Инсайдерскую информацию. Хочешь узнать мужчину получше, читай мужские журналы. Так вот, значит, так сказать, американские читатели и казахстанские читатели, их интересы отличаются? Как вы считаете? Да вы знаете, ну, вот эти темы, которые мы освещаем в наших журналах, они, в принципе, актуальны везде, повсеместно. То есть тема здоровья mm-hmm. и тема улучшения качества жизни мужчины, mm-hmm. я думаю, она интересна всем и актуальна. То есть вы найдете в этом журнале статьи, которые будут полезны мужчине в повседневной жизни. Прекрасно. Да. Дорогие друзья, наша беседа продолжится сразу после небольшого, но очень интересного материала наших утренних корреспондентов. Напомню, мы сегодня, благодаря присутствию наших коллег из журнала Men's Health, говорим о мужском здоровье, и наша беседа продолжится. Будьте с нами. Да, я была совсем маленькой. Мне не хотелось быть старенькой. Но... Повзрослеть я всегда хотела.
Ну вот, наконец-то и повзрослела. Мне захотелось стать знаменитой, чтобы фамилия была именитой. Сегодня я могу сказать и завтра, значит, сделать, чтобы послезавтра доказать, что вот горело дело. Цветы, подарки, комплименты – это все, что я люблю. Дарите, говорите. Скажу, что ведь добро ведь всем к лицу. Самое главное для женщины – это счастливая семья, полный дом гостей и явства, папа, мама, дети и друзья. Публика для артиста как баранка для машиниста, как небо для пилота и океан для кашалота. Вот. Что-то такое, да, без чего невозможно жить. Знаменитость не может позволить очень много, я вам скажу. Не толстеть, не болеть, не падать, не грубить, не хамить и не плакать. Мужчине главное надежное плечо, чтоб другом был хорошим и чтоб рассмешить мог меня легко. Женская дружба была, есть и будет. Мечта всей моей жизни – быть самой счастливой, чтоб радости было много, улыбок, чтоб все мои близкие были здоровы. И было добра очень-очень много. Леди – это эталон мудрости и красоты. Доброе утро. Хотелось бы напомнить, что в студии Жанна Кун, Асет Абдиров и Эльнора Розмут. Наши дорогие гости из журнала Men's Health. Учитывая то, что мы сейчас делаем этот журнал нашими силами полностью, расскажите о предстоящем событии, которое будет очень важным и подтвердит то, что этот журнал о здоровье. Да, мужчины, на самом деле во всем мире существует такая политика у журнала Men's Health. Он организовывает под своим брендом большие спортивные мероприятия. Mm-hmm. То есть в Нью-Йорке это известный во всем мире урбатлон, когда бегут тысячи людей, любители, профессионалы. Десятки тысяч, я бы даже сказал. Да, десятки тысяч выходят на улицы и действительно бегут. Поэтому мы решили, что мы, несомненно, будем делать что-то спортивное, интересное. И 15 ноября впервые под брендом журнала Men's Health Казахстан пройдет чемпионат по кроссфиту. Так как кроссфит считается сейчас таким популярным, все как бы начали массово заниматься, я думаю, что он будет очень актуален. И вот, кстати, о казахстанских знаменитостях. Насколько я знаю, грядущий ноябрьский номер, который вот-вот появится на полках магазинов и киосков, впервые, да, будет казахстанская обложка? Нет. При нашей редакции это в первый раз происходит. Да. То есть, и можно ли уже сказать о том, кто будет на обложке? А знаете, это будет ближе известно к началу ноября, да, таким сюрпризом. Но подсказку дам вам. Это приурочено к премьере нового нашего казахстанского фильма. Эта лента выходит в прокат 6 ноября. Я знаю, что это за фильм. Вы уже знаете, да? Да. У нас коллеги были. Но давайте намекнем нашим телезрителям. Замечательный, не лишний раз будет об этом сказать. Прекрасная картина молодого, но я считаю, одного из самых талантливых режиссеров Каиржана Орынбекова «Ограбление по-казахски». Очень интересное кино ожидается. Я лично жду его с нетерпением. А вы видели уже какой-нибудь трейлер? Трейлеры, да, есть уже в Ютубе. И вот буквально со дня на день состоится премьера. И как раз это совпадает с обложкой. Ну что ж, в завершении нашей беседы вопрос о том, я как бы и вопрос, и, наверное, в некотором роде ваши пожелания нашим зрителям, мужчинам. Ну и к женщинам тоже. Куда вы без нас? Как мужчине, ну вот если исповедовать концепцию журнала Men's Health, сохранять свое здоровье на долгие годы?
Читайте на журнал. Супер! Так, дайте мне, пожалуйста. Серик, просто берите эти журналы. А я бы задумалась, кстати, над тем, чтобы Серика на обложку поместить. Потому что он тот еще заядлый спортсмен. Нет, ну я вот, мне еще подкачаться немножко, да. Ну, ты знаешь, фотошоп сейчас. Но вот про обложку хочется отметить, что попасть на нее может на самом деле не обязательно спортсмен. Мы поддерживаем всех любителей спорта. Это могут быть и актеры, и наши какие-то гости, звезды шоу-бизнеса, поэтому я думаю, что у всех есть возможность. Нет, я вижу, Дуэль Скала Джонсон здесь в футболке, так что, в принципе, можно и в футболке. Нет, можно, я могу в сноубордической куртке. Я пытаюсь его. Можно сказать, это мы вам не дадим сделать. Ну, все-таки, вот какие-то несколько советов или пожеланий нашим зрителям, связанные со здоровьем, с утром, с хорошим настроением. Совет для всех мужчин, на самом деле, самый простой. Это найдите свою вторую половинку, будьте любимы. Я думаю, если будет рядом любящая девушка, она всегда поддержит, она придаст сил, вдохновение. Планируйте свой день, делайте все по плану. То есть у вас должна быть какая-то структура в жизни. То есть если у вас все будет хаотично происходить, как-то спонтанно в жизни, так и дальше будет до конца. Рожайте детей, это самый лучший способ оставаться позитивными, здоровыми и быть всегда в тонусе. И, конечно, читайте журнал Men's Health. Спасибо большое. Сегодня в студии программы «Женакун» были главный редактор журнала Men's Health Казахстана Асет Абдиров и пиар-директор этого же прекрасного издания Эльнора Размут. До встречи на чемпионате Казахстана. Первом же чемпионате Казахстана. Первым чемпионом. По кроссфиту 15 ноября. Ну и с нетерпением ждем ноябрьского интересного, не менее интересного, чем все остальные, номера журнала Men's Health. Удачи, здоровья. Спасибо и хорошего большое. Дня. Спасибо. Спасибо вам. Рахман аға, өткен хабарымызда ата-бабаларымыздың дәстүрі бойынша еті тірлер мен өзіне сенімділер ғана жылқы жасына ауысат деп едік. Енді таңғы шай айдарының алдында соған тоқталайық. Қай халықта болмасын, 25 жас бел бекеген, қабырға қатайған кемел шақ. Ал қазақтың ең ауыр жұмысы да, ең басты рақаты да жылқы болған. Күндізі де, түні де азапқа толы жылқы бағуды сеніп тапсыруға 25 пен 40-тың арасындағы жігіттер ғана лайық. Ат құлағы көрінбейтін боранда жылқыға ие болу, ұтылап тосатын, ұлып соңынан қалмайтын қалын қасқырға жеткізбей, сырттан торыған жауға бермеу 25 пен 40-тың арасындағылардың ғана қолынан келеді. Сондықтан ертеде 25 пен 40 жастың арасын жылқы жасы деген екен. Жылқы жасы туралы айттық аша, келесі хабарымызда патша жасы жайлы айтып береміз. Ал енді бейне сюжетке кезек берейік. Таңертең ерте тұрып, бет күтіміне кірісетін аруларымыз кемде кем. Алайда таңғы шайдың бүгінгі кейіпкерінің ерекше себебі бар. Бірге білейік. Елордалық әнші Айнұр Сүгірмен таңғы шай ішіп сұхбат алу үшін ат басын бұрған едік, бірақ шашын жөндетіп жатқан аруымыз бізге сұхбат бере алмады. Себебі оған шаш үлгісін жасап жатқан шебер рұқсатын бермеді. Жай, ендеше күтейік. Біздің аруымыз дайым болды. Сахна әдемілікті, мәдениеттілікті талап етсе, эфир де соныға жетеді. Сондықтан сәнденіп, керемет шаш үлгісін жасатқан Айнұрдың шашына біздің де көзіміз түсті. Шаш үлгінің аты Голливудтық толқындар деп аталады екен. Бұрында естігем, бірақ Алматыға келгенде мен бірінші рет осы нені шаш үлгісін жасатып тұрмын, өзімнің көңілім өте қатты. Бүгін ерте оянған әнші мен ұйқыны жақсы көретін жан емеспін дейді. Оған себеп хоббиіне айналған фитнес екен. Аптасына міндет түрде 4 рет жаңағы дайындалатын өзімнің фитнес залым бар. Оған міндет түрде барамын. Дайындалғаныма бірнеше жыл болды. Оған өзім жаңағы таным деп бойымды үйреніп алған. Дайындалмасам тағы да болмайтын сияқты. Бірнеше жылдан бері таңғы жаттығуға бойы үйренген Айнұр бұл үлкен тақырып. Оның бірнеше бағдарламалары бар дейді. Десе де бізбен сырымен бөлісті. Мысалы, таңертең тұрған кезде сұлы қашас ботқасын жеу керек. Одан кейін алма, жемшелектен жеу керек. Міндет түрде. Өйткені ол дайындықтың алдында ол көп физикалық күш кетеді.
сол тұрғыда ол солының жана ботқасы өте үлкен күш береді. Одан кейін жаңағы ағуыз тамақта жүру керек міндетті түрде. Экран алдында отырған аруларымыз біраз мағлұматқа қанық болды деген ниеттеміз. Ендеше кезек бет күтімінде. Себебі Айнұр бет күтімін жасау үшін де арнайы уақыт бөлу керек дейді. Сағат 11 мен 1 арасында мүмкіндігінше бетіме жаңа маска, скраб дейді ғой. Сондайды 11 мен 1 арасында жасаған дұрыс деп есептеймін. Түнгі сағат 11 мен 1 арасында себебі сол кезде адамның жаңағы терісі өзі бір арнайы жаңағы масканың скрабты қабылдауға бір белгілі бір дәрежеде тұрады. Аталмыш қағидалардың бәрін қатаң ұстай алған адам ғана ойлаған нәтижеге қол жеткізеді дейтін елордалық әнші сөз соңында шығармашылық жаңалықтармен бөлісуді жөн көрді. Себебі таяуда Астанада жеке кешін берген ол кезекті концертін әсем қала Алматыда өткізуге ниетті. Ол концерттен кейін Атырау облысына барып, Құлсары қаласына барып, жергілікті филармонияның сүйемелдеуімен әндер айттым, домбырамен де айттым, эстрадалық әндерімді айттым. Әнші әрі сазгер Айнұр Сүгірмен сұхбаттасқан Қазын Абдығаппар арнайы жаңа күн үшін. Музыка сатылай даму ретімен алдымен ыңылдай әндету түрінде кейін шырқата салу, содан соң саз аспаптарының сүйемелдеуімен әнге ырғақ беру арқылы өз бетінше дамыды. Музыкалық ырғақ адамның әрқилы сезім күйін білдіріп, дененің икемді әрі жүйелі қозғалысын қалыптастырып, би негізінің қалауына ықпал етті. Музыка немесе әнбидің ырғағын көлемін айқындайды. Осы кезден бастап адам сезімінің ырғақты көрсеткіші болатын көңіл көтерудің негізі болған нағыз би қалыптасады. Әр бидің өзінің шығу төркінін тарихын бағзы кезеңнен жеткен аңыз әпсаналардан байқап білуге болады. Мысалы, қаражорға биінің шығуы жөніндегі аңыз алғашқы саз аспабы қобыздың пайда болған жылқы түлігін үй жануар ретінде қолға үйреткен заманға жетелейді. Өз табысына қуанып шаттанған әлгі жігіт алдымен атын ойнақтатып, ат үстінде онан соң жерге түсіп билейді. Осыдан бастап би қара жорға талып деген аңызды бар екені рас. Ал енді кел билейік айдарын бірге көрейік. Би ең заманауи билердің бірі болып табылады. Ритм және блюз сөзінен шыққан музыкалық бағыт 20-шы ғасырдың 40-шы жылдарында ақыштың афроамерикалық ауданында пайда болған. Хип-хоп, джаз, блюз, фанк, сол секілді стильдерді қамтитын бұл би түрі жастар арасында кең танымалдылыққа ие. Ол R&B музыкасына билеу үшін де пайда болған. Танымал Джастин Тимберлейк, Ашер, Джей-Зи барлығы да осы би түрін билейді. R&B би бағыты хип-хоп жанрынан шыққан. Ырғаққа ілесіп, денені еркін түрде қозғалта білу осы бағытқа тән. Бұл биді кез келген адам өздігінше үйрене алады. Ол үшін жылдам ырғақ пен еркін динамика қажет. Егер аталмыш би түрін үйренуге білек сыбана кірсеңіз, мына нәрселерді есте сақтағаныңыз жөн. Ең әуелі R&B көше мен түнгі клубтарда билейтін би түрі екенін ұмытпаңыз. Демек, арнайы қатып қалған қағида жоқ. Сондықтан арқаны тік ұстау жайлы мүлдем ұмытыңыз. Мұның еш қажеті жоқ. Денені еркін ұстап, ырғаққа ілесіңіз. Өз денеңізді тыңдап, сезіне біліңіз. Барлық қимыл ешқандай арнайы күшсіз еркін орындалуы тиіс. Үстіңіздегі киім мен аяқ киім ыңғайлы болған жөн. R&B мен айналысуға кең рэперлердің стиліндегі шалбар таңдаңыз. Бұл сізге еркін қимылдауға мүмкіндік береді. Аяқ киім де сондай жеңіл болғаны дұрыс. Аруларға айтармыз, биік өкшенің бұл ретте қажеті шамалы. Себебі R&B-де аяқ қимылы басым, көбіне көп секіріп айналудан тұрады. Іштей дайын болсаңыз, іске сәт, билеуден жалықпаңыз. Билей білу дене жаттығу ретінде ғана емес, сонымен қатар жақсы көңіл күй сыйлайтын негізгі фактор болып табылады. Ендеше көңіліңіз көтеріңкі, деніңіз сау болсын. Қазын Абдығаппар, Индира Ысқақова, жаңа күн. Ашажан, ғаламторға балықтың темекшегіп отырған сәті түсірілген видео салынған екен. Осыны сен көрдің бе? Көрдім аға. Қазіргі сәтте оны көрген адамдардың саны 100 мыңнан асып кетті.
Бірақ көрермендер видеоны түсіруші балықшылардың бұл үшін жәндікті қорлау деп тауып сыңғалуды. Иә, жазылған пікірлердің ішінде бұл әрекетті қоршаған ортаға және табиғатқа жасалған қатыгездік деп айыптағандар да кездеседі. Бір көргенде күлкіңді келтіретін видео болғанымен, ол көрермендердің ашу ызасын келтіріп, авторы сынның астында қалды. Оны кімдердің қайда түсіргені де белгісіз. Ал ғаламтор жұлдыздары туралы сюжет түсірген біздің тілшілеріміздің есімдері көрермендерімізге белгілі. Енді соны тамашалайық. Әнші Ілияс Байбосыновтың ғашығы Әлия Әбілқайыр болып шықты. Ал бүркіт көпшіліктен жасырып жүрген баласы көрсетті. Дәл қазір жұлдызды ғалым тұрда. Әнші бүркіттің әке атанғанына біраз уақыт болып қалды, бірақ көз бен сөзден қорқатын ырымшыл әнші тұңғышының суреті ғаламторға түспеуін жіті қадағалап тіпті қызғыштай қорғап жүрді. Алайда таяуда арнайы отбасылық фотосессия жасап, кішкентай зейінді көпшілікке көрсетті. Өздеріңіз байқап тұрғандай сәби анасының аузынан түскендей. Мұны оқырмандар да байқап түрлі пікірлер қалдырып үлгерді. Кішкентай анасына ұқсап биші болмаса да әнші болар деген ниеттеміз. Қос әнші көрермендерден өз махаббаттарын жасыра алмай қалды. Таяуда Ілиястың жаңа бейнебаянның түсірілімде әнші Әлиямен түскен фотосы оқырмандарды қалың ойға қалдырды. Олардың доспыз деп әңгімені жылы жапқандары көңіл көншітпеді. Ілияс пен Әлияның үнемі бірге жүретіндері үлкен күмән келтіруде. Иә, біз де солай ойлаймыз. Олар шындықты айтқылары келмесе, біз де бақылауды тоқтатпаймыз. Сондықтан жұлдызды ғаламтордың келесі санында қайта шыққыларыңыз келмесе, сақ болыңыздар. Қазына Абдығаппар, жаңа күн. Жылытқан, өзің жайлы ой ғана. Киіз, қазақтың киізі. Ертеде әжелеріміз сап түзіп, білегін сыбана басатын киізді білесің ғой, Аша? Білем, аға. Бала күнімен таныспын. Қазір олар сәннен қалды деп, қолданыстан да шығып барады. Иә, бүгінде ұлттық ою салынған қазақы текеметті кез келген үйден таба алмаймыз. Шаң жинайтынын сылтауратып, шығарып тастағанымызға қай заман. Осы тұста қазақтың төл өнерін жаңғыртып, ине жіпсіз киізден бұйымдар тігетін модельер ақ Төбелік, Әсел, Хайрулинаның жаңа сәнмен тігілген киімдері көпшілікті таң қалдырып жүр. Шебер қыз бүгінде қыз келіншектерге арналған түрлі дүниелер тігеді. Көйлек, сөмке, жеңіл костюм, күзгі пальто, жемпір мен белдемшенің сан түрімен қоса қыздардың шашқа тағатын бұйымдары да бар. Ал енді шеберлердің қол өнері туралы тілшілеріміз дайындаған үйрен де жүйрен айдарынан көрейік. Қайырлы таң, жаңа күн бағдарламасының телекөрермендері. Бүгін біз шаш жинағыш, яғни ободокты жасаймыз. Ол үшін бізге фетр керек болады, керекті стразалар, ине жіп, дублерин атты мата керек болады, және де резинка, және бисерлер керек болады. Біріншіден стразаларды тігіп шығам. Ал енді бұл нені бисерлермен тігіп шығамыз. Мінекей біздің бисермен тігіп болдық. Енді резинкамызбен екі жақ шетінен тігіп қоямыз. Мінекей ободогымыз дайын болды. Енді артын жауып қою үшін дублерин атты матамен үтіктеп артынан жауып қоямыз. Аша жан,
Еліміз бойынша тәуелсіздік алғалы бері 19 театр және 75 мұражай жаңадан ашылған, білесің бе? Иә, білем. Қазіргі кезде елімізде 237 мемлекеттік және 2 жекеменшік мұражай жұмыс істеп тұр. Өткен жылы республиканың 54 театрында 1368 спектакль көрсетілген, оның 831-і ерекшеліктерге арналса, 537-сі балаларға арналған. Соңғы 4 жылда театрларда 48397 спектакль көрсетілсе, оның 1225-і жаңа қойылымдар. Оларды 8,5 миллионнан астам адам тамашалаған екен. Ал енді еліміздің мұражайлары мен театрлары тұрғындарға не ұсынар екен? Афиш айдарынан білейік. Ертең Алматы қаласындағы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында «Мен ұмытылмаймын» атты қойылым болады. 5 қараша күні Ақбота Керімбекова Алматы қаласындағы Республика сарайында өтетін «Күзгі әуен» атты ән кешіне шақырады. Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Ника Сафроновтың жеке көрмесі болады. Астана қаласында Александра Шапошникованың езілген бояудың сиқыршысы атты көрме өтеді. Қостанай қаласының суретшілерінің жүректен жүрекке атты көрмесі болады. Аң атаулыда марал кербез болса, құс атаулыда дуадақ кербез деген теген сөздер дуадақтың тіршілік әрекетіне тән ерекшеліктерін байқатады. Сан азайып және таралу аймағы тарылғандықтан дуадақ халықаралық табиғат қорғау одағы мен Қазақстанның қызыл кітабына тіркеліп, қатаң түрде қорғауға алынған. Еліміздің Біріккен Араб Әмірліктерімен бірлесе жүзеге асырып жатқан жобасының аясында жақында дуадақтың 750 балапаны еркіндікке жіберілді. Оның 500-і оңтүстік Қазақстан облысындағы Бетпақ талаға, қалғаны Маңғыстау өңіріне ұшырылды. Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданындағы ғылыми зерттеу орталығында қазіргі таңда 2400 дуадақ балапаны өсірілуде. Жалпы аумағы 900 гектардан астам жерді алып жатқан шаруашылықтың жылына 10 мыңға дейін жабайы құс өсіруге қауқары жетеді. 2015 жылы осы жерде күтіп бапталған 5 мыңға жуық құсты біртіндеп табиғатқа еркіндікке жіберу жоспарланып отыр. Дуадақ жайлы деректерді осы жерден іздеп тұрып, қазір хайуанаттар бағынан дайындалған бейнесюжетті көрейік. Бүгінгі зообақ айдарында сұлулықтың нышаны саналатын көбелектер жайында айтамыз. Көбелектерге күнделікті өмірде мән бермейтініміз анық, алайда қарапайым жәндіктер туралы да көптеген қызықты мәліметтер бар. Көбелектердің ең нашар дамыған мүшесі көз, демек көру қабілеті өте төмен. Көбелектер адамның үстіне келіп қонса, сәттілік алып келетін көрінеді. Аяқтары әлсіз болғандықтан оларды қолмен ұстауға болмайды. Жалпы адамның саусақтары олар үшін улы болып саналады. Су, бал және цитрустық жеміс-жидектермен қоректенеді. Өздері 1,5 ай ғана өмір сүреді. Көбелектердің өмір сүру уақыты тамақтануы, ұшуы, түрлері мен қанаттарының түстеріне байланысты. Ерекше көбелектердің бірі кестел деп аталады. Оның қанаты өрнекті болып келеді. Қытайда махаббат пен отбасының нышаны болып саналады. Қабыршақ қанаттылардың басқа түрлерінен айырмашылығы, бұл көбелектер бір некелі және өздерінің қысқа өмірлерінде бір ғана серіктесті таңдап алады. Қытайлықтарда мынандай сенім бар: егер кестелі көбелек үйге ұшып кірсе, онда отбасы мүшелерінің қатары жақын арада толығатын болады. Мұндай көбелекті жас жігіт өзінің сүйікті қызына, сондай-ақ ата-аналары тойда жас жұбайларға сыйға тартады. Ең ірі көбелек тауыс көзді атлас. Оның қанаты жайылғанда 30 сантиметрге дейін жетеді. Көбелектің ерекшелігі қоректенбейді, аз өмір сүреді. Бар болғаны 5-7 күн ғана. Бұл көбелектердің қанаты өте мықты, қалың қатты қағаздан жасалған сияқты. Тайванда әйелдер оны әмиян ретінде де қолданады. Көгілдір марфо үндістердің қасиетті көбелегі. Олардың наным сенімдері бойынша адам өлгеннен кейін оның жаны осы көбелекке айналады екен. Көгілдір марфо кез келген тірі жанды өзінің қанатының түрлі түсті ғажайыптылығымен сиқырлап тастайды. Ол жоғарғы биіктікте ұшады, 6 метрден төмен ұшуы сирек.
осынау сүйкімді көбелектердің мекен ететін жерінде тұрғындар оларды қант шырынына салынған банандармен еліктіріп шақырады. Мұндай тәттіден аталмыш көбелектер есеңгіреп қалады. Міне, сол кезде ғана өзінің арман тілегінді сыбырлап айту үшін оларды қолға ұстай аласың. Жантас Тұран арнайы жаңа күн үшін. Ашажан, жақында шығыс қазақстандық бір азамат қола дәуірінен біздің заманымызға аман сау жеткен қазанды кездейсоқ тауып алыпты. Иә, қазір көненің көзі мұражайда тұр. Зайсан ауданының тұрғыны жергілікті тарихи өлкетану мұражайына баға жетпес құнды дүниені ақсыз тегін тапсырған. Кейіннен белгілі болғандай табылған ыдыс таза жезден құйылып жасалған екен. Ал қазанның ішінен қоладан жасалған балға, балта, сондай-ақ әртүрлі пішіндегі сақиналар шыққан екен. Мұражай қызметкерлері бұл заттардың біздің дәуірімізге дейінгі 8-ші ғасырда дайындалғанын алға тартады. Шамамен 3000 жыл бойы сақталған екен. Яғни өте көне заттар. Мұраға қалмағанның бәрі қауқарсыз дүние деген екен Фридрих Ницше есімді философ. Демек, бабаларымыздан мұраға қалған бұл қазан тарихи құнды дүниелердің қатарында жатады. Ал қазір жаңа мирас айдары не ұсынар екен соны бірге көрейік. Бойынан талант дарыған Уолтер Элай Дисней 1901 жылы 5 желтоқсанда дүние есігін ашқан болатын. 7 жасында пайда көзін ойлап тапқан ол салған суреттерін көрші қолаңға сатып нәпақа табатын. Бірақ Уолттың әкесі сурет салу жеңіл желпі іс. Бұл істің қайырымы жоқ деп жиі ұрсушы еді. Десе де тек жүрегінің қалауымен жүрген ол Чикагоға барып өнер институтына түседі. Дүниежүзілік соғыстың аяқталу қарсаңында Дисней жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі болып қызметке тұрады. Қайда жүрсе де ақша табудың амалын ойластырып жүретін ол әскер жігіттерінің мундиріне соғыс ордендерін айнытпай салып тиын тебен табатын. Бітісмен Ап Айверс атты досымен ескі кинокамераны қолға түсіреді. Олар сарайшықта мультипликаторлық роликтер түсіретін. Ең алғашқы туындылары көңілді қоян Озвилд деп аталатын. Бірақ бұл ой өкінішке орай жүзеге аспай қалады. Неге десеңіз, Нью-Йорктың бір жігіті олардың тың идеясын ұрлап алады. Банкротқа ұшыраған жігіттер ешбір мойымай Голливудқа келіп қоныстанады. Қиын қыстау кезде олардың ағасы Рой қолда бар көмегін беріп қолдау жасайды. 1927 жылы жаңа жобаны Дисней мен Айверс ойлап шығарады. Яғни бұл шығарма қазіргі атай күлі Микки Маус еді. Мультфильмдегі тышқанның даусын Уолттың өзі дыбыстаған. Микиден кейін Дональд Дак атты үрек, Плута және Гуфи атты иттерді жарыққа шығарады. 1932 жылы Уолт өзінің алғашқы Оскар сыйлығын алады. Жалпы бұл компания көптеген мультфильмдерді жарыққа шығарады. Күлше қыз, Қарша қыз, Алиса ғажайып елінде, Пиноккио тағы басқа көптеген туындылар балалардың жүрегін жаулап алады. 1955 жылы Дисней екі үлкен лунапарк салды. Оның айтуы бойынша менің көздейтінім ақша емес, шығармашылық дейтін. Бірақ ол өзінің іскерлеріне ақшаны аз төлеген, тіпті жұмыскерлері бұл үшін көтеріліс те ұйымдастырған көрінеді. Әйтсе де Американың мәдениетін көкке көтерген ол 1966 жылдың 15 желтоқсанында көз жұмады. Ол өмірден озған соң бұл компанияны ағасы Рой басқарады. Бірақ 5 жыл өтісімен ағасы да бақилық болады. Атай ғылы ол Дисней бүгінгі күнде өз көрерменін жоғалтқан емес. Ашажан, көзіңді бір сәтке жұмып, бет бейнеңді есіңе түсіріп көрші. Ойыңа соңғы рет айнаға қараған сәттегі түрдісің келеді. Солай ма? Иә, солай. Себебі әлемдегі тіршілік иелерінің ішінде адам ғана өз бет бейнесін көзіне елестете алады. Дұрыс айтасың. Ал оның негізгі себебі айна.
тарихқа жүгінсек, айнаның отаны Венеция екен. Орта ғасырда тек Венецияда ғана айна өндірісі дамыған және айна жасау құпиясы өзге елдерге таратылмай қатал сақталған. Тіпті айнаның құпиясын таратушыларға өлім жазасын жариялаған. Иә, бүгінгі күні алғаш пайда болған кезінен құны әлде қайда төмен түсіп кеткен екен айна. Сол кездерде алтыннан да қымбат болған екен. Мысалы, ұзындығы адам бойындай айнаның құны орташа көлемімен кеменің бағасына тең болған екен. Ежелден айнаны тек тұрмыстық бұйымға ғана емес, басқа да мақсаттарда қолданылған. Аңыз бойынша ежелгі грек ғалымы Архимед айнаға түскен күн сәулесін шағылыстыруды пайдалану арқылы Сиракуза қаласына келе жатқан римдіктердің кемелерін жағып жіберіп отырған. Құрметті көрермендер, біз бастаған қызықты деректерді сіз білесіз бе атты айдарымыз әрі қарай жалғастырады. Айдарымыздың бүгінгі санында Дубай қаласында орналасқан әлемдегі ең биік ғимарат Бурдж-Халифа туралы айтамыз. Назарларыңыз бізде болсын. Жылы 4-ші қаңтарда Дубай әмірлігінің билеушісі Шейх Мухаммед бен Рашид Әл-Мақтум Бурдж-Халифа ғимаратын салтанатты түрде ашты. Ашылу рәсімін тікелей эфирден 2 миллиардтан астам телекөрермен тамашалады. Бүкіл әлемге Дубай мұнарасы ретінде танылып келген нысан ресми түрде ашылғаннан кейін Біріккен Араб әмірліктерінің президенті Шейх Халифа бен Заид Әл-Нахаянның құрметіне Бурдж-Халифа деп аталатын болды. Биіктігі 828 метрге дейін жететін бұл мұнара әлемдегі ең биік және ең көп қабатты құрылыс. Ең биік тұрғын үй ғимараты және әлемдегі ең биік тамашалау алаңы бар нысан санаттары бойынша бірінші жүлде алып отыр. Мұнараның 124-ші және 160-ші қабаттарында тамашалау алаңдары орналасқан. Дубай мұнарасын салуға 12 мың жұмысшы қолымен 5 жыл бойы тұрғызылып, оған 1,5 миллиард доллар қаржы жұмсалған екен. Жоба авторы америкалық сәулетші Эдриан Смит. Сіз білесіз бе, ғимараттың ішінде 57 лифт орналасқан. Олардың жылдамдықтары 10 метр секундты құрайды. Сондай-ақ сыртта орналасқан 12 гектар жерді алып жатқан жасанды көлде музыкалық субұрқақ орналасқан. Бұл субұрқақ арқылы 6600 жарық көздері және 50 түрлі түсті прожектор сәулелерін шашып тұрады. Оның ұзындығы 275 метрді құрайды. Ал су атқылауы 1 метр 50 сантиметрге дейін жетеді. Сондай-ақ музыкалық сүйемелде Ол араб және әлем әндерінен тұрады. Адам денсаулығы үшін дұрыс тамақтанудың маңызы зор. Тамақтану арқылы адам ағзаға қажетті заттарды алады. Адам ағзасына құнарлы астың тегізер шипасы мол, жүйесіз дұрыс тамақтанбау адам денсаулығына үлкен зиян тегізетін сала мамандары да жиі айтып жүр. Тағамның шипалы түрлерін пайдалану арқылы түрлі ауруларды емдеуге болатын ерте кезден белгілі болған. Денсаулық дегеніміздің өзі организмнің сыртқы факторлардың әсеріне жауап қайтару арқылы, қоршаған ортаның құбылмалы жағдайына тез бейімделіп, жағымсыз жағдайларға қарсы тұра білу қабілеттілігі. Адам денсаулығына әсер ететін факторлардың 50% тамақтануға, 20% қоршаған ортаның әсеріне, 20% тұқым қуалайтын қасиеттерге тек 10% ғана денсаулық сақтау жүйесінің жұмысына байланысты екен. Көрермендерге дұрыс тамақтанбау көптеген ауруға душар ететін басты себеп және ас адамның арқауы екенін ескерте отырып, ас болсын айдарын назарларыңызға ұсынамыз. Қайырлы таң, арулар. Бүгін біз ашшаян қосылған салат жасаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм ашшаян, 300 грамм черри қызанақтары, 300 грамм салат қоспасы, 5 ас қасық зәйтүн майы, 2 дана сарымсақ, ақжелкен, 1 шай қасық қант немесе бал, тұз және ұнтақталған бұрыш керек болады. Ең бірінші қызанақтарды екіге бөліп кесіп аламыз. Енді сарымсаққа кірсеміз. Ұштарын кесіп тастаймыз да үстінен пышақпен басамыз.
Дәл осылай сіз сарымсақты оңай тазалай аласыз. Енді оны сақтап тұраймыз да қызанаққа қосамыз. Ақ желкенді мұқият суда жуып алып, оны да майдалап турау керек. Енді оларды тұздап бірш қосамыз. Сондай ақ үстіне қант қосуға болады. Енді ас шаянды қабығынан тазалаймыз. Оларды тұздап бірш себеміз. Сонымен бірге қант қосуға болады. Ендігі кезекте зәйтүн майын табада қыздырып, ас шаяндарды қуырамыз. Ас шаяндарымыз суып болғаннан кейін оларды қуырылған майымен бірге қызанаққа қосып, араластырамыз. Ал ендіше үстіне салат қоспасын қосуға жет. Мінекі біздің ас шаяннан жасалған салат дайын болды. Ас болсын! Құрметті көрермендер, бізге берілген аз уақытта аяқталып қалды. Бүгінгі күндеріңіз тек сәттілікке ғана толы болсын. Жаңа күнде жолыққанша ағайын кезекті әріптестерімізге береміз. Қайырлы таң, қазақ елі! Еще раз доброе утро, уважаемые зрители телеканала Хабар. Напомню, продолжается познавательная, интересная, развлекательная утренняя программа «Жанна Кун». Ну а тем, кто только что включил телевизор, мы напоминаем, что сегодня 3 ноября, понедельник. В минувшие выходные в Соединенных Штатах Америки в городе Аббевилле отметили Дни гигантского омлета. Это относительно молодой праздник. Впервые его отпраздновали в 1985 году. Каждый год для торжества готовится огромный омлет дружбы. В его рецепт входит 5000 яиц, 25 литров молока, 10 килограммов зелени и целых 6 литров масла. Праздник омлета устраивают в память об одном давнем событии, произошедшем когда-то во Франции в местечке Бесьер. Легенда гласит, что однажды Наполеон Бонапарт остановился в этом городе на ночлег. Здесь его и угостили местным лакомством под названием курочкин дар. Лакомство пришлось по вкусу Наполеону, и он велел немедленно собрать все имеющиеся в окрестностях куриные яйца и приготовить из них гигантский омлет для своей армии. А вот австрийский кайзер Франц Иосиф называл омлет чудесным подарком Всевышнего. Могу тебя заверить, Серик, что чудесным подарком омлет называют все мамочки мира. Интересно, и почему же? Да ведь омлет для детей настоящее лакомство. Вдобавок он прост в приготовлении и вместе с тем очень полезен. Его рекомендуют включать в рацион ребенка, когда ему исполняется годик. Ну и как остальные продукты, вводить нужно постепенно. Начните с маленького кусочка и посмотрите на реакцию организма малыша. Если все прошло хорошо, в следующий раз можно порцию увеличить. Вы можете приготовить омлет из перепелиных яиц. Они содержат гораздо больше полезных микроэлементов, нежели куриные, и при этом не вызывают аллергии. О других полезных советах для наших мамочек в следующем специальном материале. Для творческой личности не существует неразрешимых проблем. Такой человек всегда найдет выход из затруднительной ситуации. В каждом ребенке с рождения заложены уникальные способности. Задача взрослых – вовремя заметить и развивать их у своих детей. Большинство специалистов считает, что креативность ребенка – это заслуга самого близкого окружения, а именно мамы и папы. В детских садах и школах детей ограничивают определенными нормами и рамками. Поэтому наличие нестандартного мышления у малыша задача родителей. Развитие способностей, в том числе творческих, в дошкольном и младшем школьном возрасте происходит преимущественно через игру. Это отличный способ отработать социальные роли и развить навыки общения. Кроме этого, способности ребенка выходят на новый уровень в процессе занятия лепкой, рисованием, чтением, прослушиванием сказок, шитьем и вязанием. Предлагайте малышу не просто изобразить домик, животное, а, например, животное с другой планеты, домик волшебницы из сказки, а потом придумайте вместе с ним рассказ об этих героях. Забудьте о том, что воображение взрослых менее развито, чем детское. Просто мы мало уделяем ему внимания. Ребенок же пока не знает шаблонных схем и пытается все познать самостоятельно. Не препятствуйте ему. Дарите детям добрые эмоции. Чаще посещайте кукольные театры, парки аттракционов. Помните, что такие радостные моменты для ребенка очень важны и служат для него вдохновением. Детские психологи утверждают, что эмоции рождают воображение. Воображение – творчество, а творчество, в свою очередь, позволяет максимально реализовать талант.
Сегодня в Российской Федерации, в Москве, в 6 часов вечера стартует «Ночь искусств». Да, завершится мероприятие в 3 ночи, а участие в нем примут около 250 музеев, библиотек, арт-кластеров и культурных центров Москвы. Принять участие в акции смогут все желающие. «Ночь искусств» – событие ежегодное, однако в этот раз посетители смогут не только посмотреть, но и принять непосредственное участие во всех действиях, запланированных в рамках этого мероприятия. Да, девиз акции «Участвуй и меняйся», то есть по замыслу организаторов, любой житель или гость города сможет воплотить в жизнь свои мечты. Например, нарисовать портрет или сыграть Гамлета. Да, уроки мастерства дадут такие известные актеры, режиссеры и писатели, как Алла Демидова, Вениамин Смехов, Сергей Лукьяненко и Евгений Гришковец. Акция «Ночь искусств» объединила уже ставшие популярными фестивали «Ночь музеев», «Библия ночь» и «Ночь музыки». Впервые она прошла в Москве в ноябре прошлого года. Самое примечательное, что акция проходит не только в официальных культурных заведениях города, но и в различных кафе, на станциях метро, на вокзалах и в аэропортах. А у нас же в Казахстане пока проводится лишь акция, посвященная Международному дню музеев – «Ночь музея». Проходит это мероприятие в мае, и, согласно статистике, только в Алматы за последние 9 лет более 20 тысяч казахстанцев стали участниками этого проекта. Ну, как говорится, лиха беда начала. Тем более, что традиция, где культура в центре внимания, вполне достойна преемственности. Сегодня в центре внимания голливудский актер Джереми Реннер. Не дергайтесь! Не стоит. Джереми Реннер родился в американском городе Модесто. Он рос в семье из 6 детей и был старшим. Окончив школу, Джереми пошел учиться в Модесто Джуниор Колледж, где посещал актерский класс. На эти курсы вместе с ним ходил не менее известный артист Дэвид Боринос. У каждого свои тайны. Так ведь это? В начале своей карьеры Джереми Реннер исполнял в основном второстепенных персонажей. Одна из таких ролей – это боец спецподразделения Брайан Гэмбл в картине «Спецназ города ангелов». К слову, в этой киноленте актер сломал руку во время тренировок по боксу для этого фильма. Как он? Он готов. Отлично зажило. Что вы думаете о нашей работе, доктор? Джереми Реннер проснулся знаменитым после главной роли в фильме «Повелитель бури». Еще более популярным он стал, сыграв супергероя «Соколиного глаза» в киноленте «Мстители». Его актерский успех окончательно закрепился в боевике «Эволюция Борна», где Джереми исполнил роль суперагента Аарона Кросса. Скоро на экраны выйдет очередной фильм, где главную роль сыграет Джереми Реннер. Его персонаж – это репортер, который, собирая материал для статьи, попадает в нестандартную ситуацию. Он находит секретные файлы ЦРУ, где четко прописано причастие госорганов к транспортировке наркотиков. Я думал, моя задача – говорить народу правду. Факты. Какими бы они ни... Личная жизнь актера до сих пор находится под грифом «секретно». Этому поспособствовал сам Джереми Реннер. Однако журналистам все-таки удалось узнать, что его жена – это канадская модель Сони Пачеко. А итогом их брачной жизни стала дочь Эва. Мы не угрожаем вашим детям, мистер Уэбб. Чё сказал? В ближайшее время на большие экраны выйдут такие фильмы, как «Миссия невыполнима 5» и «Мстители. Эра Альтрона», где также участвует Джереми Реннер. И поэтому его жизнь всегда будет под прицелом. Доброе утро всем, кто встречает его с нами, а также и тем, кто только что к нам присоединился. В эфире телеканала «Хабар», программа «Жанакун», и с вами Серик Акишев. Я Алена Петрова. Сегодня понедельник, 3 ноября. И буквально на днях у казахстанских школьников начались осенние каникулы. Многие родители специально подгадывают отпуск к этим дням и отправляются с детьми в путешествие. Некоторые отправляются за границу, но многие садятся за руль своего автомобиля и навещают любимых родственников, живущих в разных регионах Казахстана. И, конечно, никому не хочется прерывать поездку неожиданной поломкой в дороге. Естественно, что многих проблем можно избежать регулярным техническим обслуживанием и уходом за автомобилем. Однако есть и другие моменты, которые необходимо учесть при планировании поездки. Так, зачастую водители не предполагают остановок на отдых, загоняя себя и стараясь изо всех сил проехать еще несколько лишних километров. Вот с этого момента и начинает увеличиваться риск аварийных ситуаций. Поэтому при разработке маршрута поездки следует запланировать частые остановки для отдыха. Начинайте поездку после хорошего отдыха. Перед тем, как сесть за руль, необходимо хорошо выспаться. Учитывайте свой биоритм. Выезжайте в такое время, когда чувствуете себя полностью проснувшимся и активным. Не включайте, тем более сейчас прохладно, печку на полную мощность. И не допускайте прям вот такой жары в салоне вашего автомобиля. Высокая температура оказывает такое же воздействие, как и присутствие алкоголя в крови на уровне 0,5 промилле. Другая интересная информация для автолюбителей в нашем следующем материале.
Чтобы автомобилисту выжить в современном городе, необходимо овладеть искусством виртуозно парковать свое авто в любых ситуациях. Одна из типовых – так называемая параллельная парковка, которой учат еще в школах. В автошколе это упражнение считается сданным, если никто не задет и ничто не помято. Автомобиль стоит параллельно проезжей части, и его внешние зеркала не торчат на проезжую часть. То есть автомобиль ровно и целиком убрался в парковочный карман. Но в реальной жизни очень часто автомобилистам приходится буквально втискивать свое авто в пространство, которое лишь слегка превышает по длине сам автомобиль. Поэтому, чтобы безопасно маневрировать в стесненных условиях, необходимо отлично чувствовать габариты своего автомобиля. Если у вашего автомобиля на задней двери висит запасное колесо или из-под бампера торчит фаркоп, не забывайте об этом. И он может проделать в бампере соседнего автомобиля серьезную пробоину. Также на маневренность существенно влияет не только радиус разворота и колесная база, но и передние и задние бамперы. Параллельная парковка предполагает, что наш автомобиль должен заехать задом в карман между двумя другими машинами. Подъезжаем так, чтобы задний левый угол переднего авто оказался у нашего заднего правого колеса. Интервал между боковыми сторонами вашего и переднего автомобиля должен быть примерно полметра. То есть, проще говоря, нужно встать параллельно переднему автомобилю на расстоянии полметра. Начинаем движение назад, выкручивая руль вправо. Как только в левом зеркале появится правая фара заднего автомобиля, ставим руль прямо и продолжаем медленно и аккуратно пятиться назад. Как только наше заднее левое колесо поравнялось с левой фарой заднего авто, выкручиваем руль влево и продолжаем пятиться. Когда автомобиль достиг параллельности с остальными автомобилями, бордюрами и заборами, останавливаемся. При необходимости можно немного подравняться, чтобы все было совсем идеально. И в заключение, втиснувшись между соседями, подумайте, как те будут выезжать. Не прижимайтесь слишком близко к одному из них. По возможности, оставьте обоим достаточно места, чтобы они смогли выехать. Будьте взаимовежливы. Кстати, из старого покрошившегося бордюра может торчать стальная арматура, которая может повредить вашу покрышку. Но и гладкие новые бордюры могут повредить как колесный колпак, так и колесный диск. При маневрах полезно немного опускать правое зеркало так, чтобы видеть в него заднее правое колесо. Некоторые автомобили умеют наклонять это зеркало автоматически при включении заднего входа. Это очень полезная функция. Даже опытному водителю при парковке в сложных условиях может потребоваться помощь постороннего человека. В некоторых случаях его может заменить электроника, так называемый парктроник, хотя гораздо эффективнее камера заднего вида. Причем лучше приобретать автомобиль, у которого эти системы являются официальной опцией и установлены на заводе. Стоимость этих приятных опций достаточно высока, но если сравнить со стоимостью собственного бампера и его покраски, то решение принимается однозначное. Будьте предельно внимательны и удачи на дорогах! Осень – время простудных заболеваний. Ведь после лета так неохота натягивать на себя теплые вещи. А между тем изменчивая погода на каждом шагу готовит нам ловушки. Только что припекало солнышко, но набежали тучи и подул холодный ветерок. И если вы не прихватили с собой куртку, то как минимум ринит или синусит вам обеспечены. Да, ученые сошлись во мнении, что в осеннее время в больших количествах необходимо употреблять квашеную капусту. Она рекордсмен по количеству витамина С среди домашних заготовок, да и вдобавок богата антиоксидантами. Есть ее лучше не раньше, чем через 10 дней после засолки. За это время в ней распадаются вредные соединения нитриты. Примечательно, что в квашеной капусте витамина С содержится даже больше, чем в свежей. Да. И еще одним полезным продуктом будет свежевыжатый тыквенный сок. Вот как раз тыкву купили, думали, что с ней делать. Он хорош при нарушениях обмена веществ и сахарном диабете. Стакан выпитого натощак сока поможет избавиться от сердечных или почечных отеков. Ну а витамин Е, содержащийся в тыкве, разглаживает и увлажняет кожу. Также полезен и томатный сок. Причем это незаменимое для сердца и сосудов вещество. Лучше усваивается, если его делать не из свежих помидоров, а из тушеных или запеченных, а также, внимание, из томатной пасты. В одном стакане томатного сока содержится суточная норма калия. Также он является лучшим источником антиоксиданта ликопина. И еще, редька – природный антибиотик, богата противомикробными веществами, благодаря высокому содержанию солей калия способствует снижению артериального давления и предотвращению сердечно-сосудистых заболеваний. В редьке много железа, так что ее советуют употреблять при анемии. Также при диабете салаты из редьки помогают понизить сахар в крови.
А натертая на терке редька с медом – один из лучших рецептов от кашля. И как обойти стороной зеленый горошек? В нем помимо магния, цинка, белков и никотиновой кислоты, очень важной для работы сердца, содержатся витамины группы В, которые укрепят вашу нервную систему и снабдят клетки организма энергией. Другие не менее полезные советы в нашем следующем материале. Сегодня ассортимент тканей на рынке настолько велик, что порой без помощи профессионала не обойтись. Хороший специалист поможет вам не ошибиться с выбором нужного материала для пошива задуманной модели. На сегодняшний момент, конечно, очень много тканей на рынке. Но дело в том, что не каждый хозяин, не каждая женщина, сидя у экрана телевизора, конечно, не может определить. Или вообще в поисках той или иной модели ищут на базаре, где, как же ее купить. Но, конечно, любая хозяйка может, конечно, вот эту вещь сконструировать и скроить, и шиться своими руками. Но проблема в том, что настолько много разнообразия разных тканей, и поэтому какие ткани лучше всего, и какие ткани прежде всего выбрать на ту или иную модель. Но бывают некоторые ткани, которые невозможно просто из них сделать, например, допустим, юбку. Некоторые ткани позволяют делать только какие-то блузки, какие-то вечерние платья. Поэтому мой совет, милые дамы, конечно, выбирайте прежде всего для организма, для тела натуральные ткани. Натуральная ткань во все времена считалась эталоном благородства и изящности. А сшитая из нее одежда отличается от других материалов мягкостью и теплотой. Когда первые ткани выходят, допустим, первые производители, допустим, итальянцы, и буквально через год, через два уже китайский производитель, либо Корея, выпускает такие же ткани, внешне отличить невозможно. Но как отличить натуральную ткань от искусственной? Перед вами целая палитра натуральных шелковых тканей. Ну, как определить все-таки, конкретно шелк или нет? Ну, в наше время, конечно, вот это тоненькое называли шифон. Но шифон, дело в том, что сделан тоже из шелковой нити. Вот, пожалуйста, шелк, пожалуйста, тоже уже более поплотнее, блестящая ткань. И теперь тоже шелковые ткани. И теперь определяя, натурально она или нет. Но свойства как раз-таки этой ткани можно определить только методом горения. Если, допустим, взять и кусочек, вот, допустим, вот, пожалуйста, не горит, а просто тлеет. Вот посмотрите. И в конкретном случае вот этот вариант вот превращается в пепел. Теперь возьмем лоскут следующей ткани и поднесем к огню. Если перед нами синтетика, она быстро сгорит. Вот, пожалуйста, на первый взгляд, видите, как горит? Плавится, как синтетика. И при этом, как пластмасса. Конкретная ткань – это голимая синтетика. Натуральная шерсть, вопреки общепринятому мнению, позволяет удержать нормальную температуру тела как в холодное время года, так и в жаркое. А также позволяет телу дышать, впитывать влагу и не вызывает аллергии. Шерсть не горит, а тлеет. И, пожалуйста, превращается пепел и запах натуральной шерсти. И когда голову барана начинаем обугливать, да? И представляете, тот же самый процесс получается здесь. И вот, пожалуйста, ощущение шерсти. Вот на первый взгляд очень интересная ткань. Написано по кромке 100% вул, то есть 100% шерсть. Давайте мы проверим все-таки, действительно это 100% шерсть или нет. Опять проверяю методом горения. То есть в данном случае вот включаю. Вот не горит, просто обугливается. И вот, пожалуйста, пахнет натуральной шерстью. Как бы баранья шерсть. Назерке Садыкова, Эльнур Касиман, Жанна Кун. Серик, отгадай-ка загадку. Самая легко распознаваемая человеческая эмоция. Угу. Которая отражается на лице, в смысле? Да, конечно. Я думаю, что это улыбка. Правильно, при улыбке работают от 5 до 53 лицевых мышц. Алена, ну конечно знаю. Более того, я знаю, что именно улыбка способна разрядить конфликтную ситуацию, примирить врагов и положить, возможно, начало новой дружбе. Однако это далеко не все ее секреты. Да, как выяснили ученые, оказывается, улыбка не только отражает наше внутреннее состояние, но и обладает свойством влиять на него. Вам грустно? Улыбнитесь, и ваша грусть пройдет. Дело в том, что когда мы начинаем улыбаться, в мозге запускаются определенные процессы, которые активируют взаимообратную связь между мозгом и телом. Процесс активизации, вернее сказать, его центр, находится в левой лобной доле. Именно она отвечает за эмоции счастья и радости. Другими словами, улыбаясь, мы чувствуем радость, и радуясь, мы начинаем улыбаться. Достаточно задействовать одну из обратных связей, как активизируется другая. Так что улыбайтесь чаще, дорогие телезрители, улыбайтесь. Ж
жизнь артистов, особенно таких популярных, как Сергей Светлаков, никогда не стоит на месте. Постоянные выступления, гастроли, съемки. Сергей признается, что такой график легким не назовешь, однако работу свою любит и ценит. За один месяц Светлаков может посетить более 3 стран. Ну а отдельное государство – это, конечно же, свои особенности, уникальный менталитет и самые интересные люди, общение с которыми, кстати, вызывает у актера исключительно положительные эмоции. Очень много веселых моментов всегда в отелях возникает. Я здесь пожил во многих гостиницах и в отелях. То есть там у меня есть такой блокнотик, куда я записываю много всяких фраз и шуток, что касается там и горничных, и официантов. Ну, не так давно я позвонил, фразу маленькую записал, но я не скажу, что она там мега смешная, но она, не знаю, мне кажется, достойно того, чтобы оказаться в блокноте. То есть я когда позвонил вниз в отеле, говорю, здравствуйте, это ресепшн. Он говорит, нет, это не ресепшн, это низ. Вот. Ну, естественно, я эту фразу записал. Это не ресепшн, это низ. Ну и как тут не улыбнуться? Кстати, Сергей Светлаков пообещал, что скоро приступит к созданию фильма про отели и гостиницы. И все эти смешные высказывания, цитаты и истории, отмеченные в волшебном блокноте артистом, наконец-таки найдут свое отражение в творчестве. Евгения Гришанина, Нурлан Мухамеджанов, Ринат Алибеков, Жанна Кун. Доброе утро всем телезрителям. Программа «Жанна Кун» на телеканале «Хабар» продолжается. И в этот день с вами по-прежнему Алена Петрова и Серик Акишев. Сегодня понедельник, 3 ноября. В этот день в 1500 году родился знаменитый итальянский ювелир и скульптор Бенвенуто Челлини. 126 лет назад, а именно в 1888 году, в этот день в Санкт-Петербурге впервые была исполнена симфоническая сюита «Шахерезада» Николая Римского-Корсакова. А в 1895 в этот день родился Эдуард Багрицкий, русский советский поэт. А 107 лет назад во Франции 3 ноября совершает полет первый в мире вертолет. Жесткий дирижабль «Акрон» ВМС США 83 года назад устанавливает рекорд, перевезя 207 пассажиров за один рейс. А в 1958 году на левом берегу Сены в Париже был открыт комплекс зданий ЮНЕСКО. В этом же году советские ученые наблюдают вулканическое извержение на Луне. А чем еще знаменательным отметился в календаре день 3 ноября, узнаем прямо сейчас. 3 ноября 1887 году родился Самуил Маршак, советский поэт, переводчик, писатель, редактор. В этот день в 1928 году родился Тедзуки Осама, японский аниматор. 3 ноября 1949 году родился Александр Градский, советский российский певец, автор песен, композитор, народный артист России. В 1957 году 3 ноября родился Дольф Лундгрен, шведский-американский актер, режиссер, сценарист и продюсер. В этот день в 1982 году родился Евгений Плющенко, российский фигурист, двукратный олимпийский чемпион. В 1801 году 3 ноября родился итальянский композитор Винченцо Беллини. В этот день, в 1931 году, родилась итальянская киноактриса Моника Витти. Прекрасного утра нового дня всем нашим зрителям. Жанна Кун на телеканале «Хабар» продолжает свое вещание. Пришло время узнать прогноз погоды на сегодняшний день. Мы вернемся к вам через полторы минутки, не переключайтесь.
Утренняя информационно-познавательно-развлекательная программа «Женако» на телеканале «Хабар» продолжается. С вами этот день встречают Серик Акишев. Я Алена Петрова. Я хочу напомнить, что все самые интересные материалы нашей творческой команды вы всегда можете найти в интернете. Все просто. Заходите на сайт канала «Хабар» хабар.кз или на наши страницы в соцсетях ВКонтакте и Фейсбуке. Подписывайтесь на нас, ставьте лайки, комментируйте, задавайте вопросы. И будьте уверены, все, что вы хотите узнать или увидеть в нашей программе, вы обязательно узнаете и увидите. «Женако» на телеканале «Хабар» и в интернете. Это порой серьезная, а порой не очень, но всегда неизменно увлекательная и полезная информация. И прямо сейчас вашему вниманию очередной материал наших корреспондентов. Интернет открывает новые возможности для общения. Сегодня это не просто возможность найти информацию, поделиться впечатлениями, но и создать свой виртуальный альбом. Инстаграм – это совершенно иной мир, который хранит тайну? Нет, не тайну, а все, что интересно и памятно. К примеру, скандальный политик Гани Касымов уже давно и активно пользуется данным приложением, и его Инстаграм отличает необычность подачи и видения окружающего мира. Любимец СМИ балует своих подписчиков и фотографиями из личного архива. Семейные фото появляются на его страничке регулярно и вызывают только теплые чувства. А вот Танирберген Бердангаров, судя по Инстаграму, серьезно увлекся спортом. Молодой политик качает железо, пресс и боксирует с грушей. Проследить спортивные достижения Танирбергена можно на личной страничке. Нельзя обойти стороной и личную страницу нашей программы «Жанакун» в Инстаграме. Телемастерс.кз. Яркая, позитивная, полная неожиданностей и сюрпризов. Бесконечно звездная. Порадуют вас и моменты, которые остались за кадром. Это я покакала, вот это я покисила хорошо. Это туалет из Интаймула, это туалет с Меган. Вообще ужас просто. 3 ноября 1928 года в Японии, в городе Осака, родился Тедзука Осаму, известный аниматор, создатель нового стиля больших глаз в манге и аниме. Чуть ли не с рождения родители знакомили маленького Тедзуку с лучшими образцами мировой культуры. Отец вводит мальчика в мир кино, а мать в мир театра. Неизгладимое впечатление на него производит фильм Эдзо Мицуэ «Момо Таро. Божественный моряк». Именно он сыграл ключевую роль в желании Тедзука стать аниматором. 20-летний Тедзука начинает творить в направлении манга. Его первую работу «Дневник малышки Ма» публикует в газете «Мэйникхай». Однако известность ему принесла не она, а следующая картина «Новый остров сокровищ». Именно в ней впервые были использованы ставшие сейчас традиционными в манге и аниме приемы. Заимствованные из кинематографии монтажные планы, деление сцены на несколько рисунков и стилизация движений. Интересно, что стиль с преувеличенно большими глазами Тедзука создавал под впечатлением от Микки Мауса. Вообще на его творчество повлияли многие фильмы Уолта Диснея. Тедзука Осаму достиг в своем деле высочайшего профессионализма и создал около 500 манга. В 1994 году в городе Такарадзука, где он вырос, открылся музей его памяти. Цирковое искусство очень популярно в мире. Сегодня поклонниками зрелищных представлений являются как дети, так и взрослые. Ведь современный цирк – это не только выступления клоунов, номера с животными, но и уникальные тематические постановки, шикарные костюмы и тщательно продуманные декорации. Цирк, как и театр, изначально был обычным развлекательным шоу на городских площадях. А сегодня это целое искусство. Цирк у нас интерцирк. Почему, собственно, интер? Потому что программа сборная. Артисты из Украины, из России, из Астаны. Нужно показывать и другие цирки, а наши казахстанские артисты выезжают в другие страны. Это всегда так. Обмен опыта. И зритель не может смотреть только на одного артиста алматинского. Он хочет увидеть и другие возможности. Как в кино мы же ходим, смотрим и казахстанское кино, и зарубежное, так и в цирке должно быть. Чем еще примечателен цирк? Тем, что он понятен всем, в любой стране, на любом языке. Это по-особому универсальное и доступное всем искусство, созданное для публики любых возрастов и социальных слоев. Цирк ходят семьями, и в этом особая заслуга захватывающих цирковых зрелищ, где скучно не бывает никому. Интерцирк прибыл в Казахстан и привез массу своеобразных номеров, которые никого не оставят равнодушными. Сборная программа в основном украинский цирк. Программа состоит из в основном украинских номеров. Акробаты, клоуны, жонглеров нет. Ну, сейчас жонглеров много, поэтому решили без жонглеров. А вот
Программа замечательна тем, что она немножко интернациональна. Есть с нашей дружественного Казахстана некоторые номера с животными. И эта программа отличается тем, что мы намного, как это скажу так, веселее остальных. Вот. Известно, что клоуны занимают в цирке особое место. Клоуны – это результат единения комического и акробатического жанров. Они все делают не впопад. Их неловкость и неуклюжесть утрируются на фоне виртуозного мастерства акробатов, наездников и жонглеров. Обычно в своих выступлениях клоуны всегда побеждают неуклюжесть, трусость, нежелание или неумение работать. И в итоге демонстрируют выдающееся мастерство, тем самым превращаясь из персонажа комического в героический. Народ очень приятный, хорошо принимает. После представления многие подходят, благодарят за искусство, которое мы продемонстрировали. Ну, то есть все очень хорошо. Очень приятные люди. Меняются века и эпохи, но неизменным остается стремление человека хоть ненадолго вырваться из серой обыденности в манящий мир ярких сценических приключений и жизнерадостного лицедейства. И поэтому цирку, как искусству праздника, уготовано бессмертие. Вот и пролетели наши 2 часа. Впереди только один сюжет, и мы простимся с вами до следующей недели. Да, в современном мире время летит так стремительно, что не успеешь оглянуться, а уже неделя закончилась. Основные издержки времени приходятся, конечно, на работу, сон, прием еды и только совершенно маленькая его часть на игры с ребенком. А жалко, так как игры с детьми – это не пустая трата времени, а целенаправленное действие на малыша. Так чем же полезны игры с вашими детьми? И докторы, и преподаватели, и детские психологи говорят, что игра с ребенком может быть и обучающей, и воспитательной, и даже целебной. С помощью игры можно посодействовать малышу в преодолении внутренних страхов. Чрезмерно подвижных, активных детей при помощи игр приучают к усидчивости, терпению и умению сосредоточиться. Игра помогает развить упорство и целеустремленность у ребенка. Для этого отлично подойдут размеренные игры, ну вот, вроде какого-нибудь конструктора. А вот, к примеру, подвижные игры, которые требуют самостоятельности и активности, помогают развить у тихих и застенчивых детей рвение к победе и успеху. Неоценимы игры, которые обучают малыша, прививают ему первый опыт и познания в собственной ненавязчивой форме. Самые сложные школьные предметы могут стать легкими, если ребенок соприкасается с ними в игре. Играйте с детками как можно чаще. Это залог их правильного развития. И еще одна принципиальная деталь. Игра сближает. А именно, это больше всего необходимо ребенку и его родителям. Погода бывает плохая и хорошая, когда солнечно и дождь. Еще бывает погода с грозой. Еще бывает погода торнадо. Погода это разная погода, то осень, весна, зима и лето. Хмурь, жарко, холодно, еще бывает теплое, прохладно, горячее. Погода это когда холодно и тепло, или прохладно, или дождливая погода, или пасмурная погода. Погода это дождь. Бывает грозная, бывает хмурая, еще бывает листопад. Вот и подошел к концу очередной выпуск утренней информационно-познавательно-развлекательной программы «Жанна Кун» на телеканале «Хабар». Ну а между тем, новый день только начинается, и мы желаем вам провести его радостно и позитивно. Друзья, фоловьте нас в социальных сетях под хэштегом «Жанна Кун», «Жанна Кун». Вы всегда можете найти нас ВКонтакте, Фейсбуке и в Инстаграме, где, кстати, мы с Аленой. Как у тебя ник твой, дорогая, я забыл? Алена Петрова, 17. А у меня Серик, нижнее подчеркивание, Акишев. Самые интересные закадровые моменты, которые начнутся прямо сейчас, вы сможете увидеть
увидеть в Инстаграме. До встречи, друзья, в телевизионном эфире и в интернете. Хорошего дня. Хорошего дня и удачи.